Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – денсаулық, зор байлық. Заттың атын білдіретін сөздер. Бүгінгі сабақта заттың атын білдіретін сөздерді ажыратасыңдар, және оларды орынды қолданасыңдар. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересіңдер, көркем жазуға дақтыланасыңдар. Сабағымызды кім тапқыр ойынымен бастаймыз. Суретте бір бөліктері жасырынған әріптер бейнеленген. Қандай әріптер жасырынғанын тауып көріңдер. Әріптерді қосып оқығанда қандай сөз шықты? Жарайсыңдар, денсаулық сөзі шықты. Денсаулық біздің басты байлығымыз. Денсаулық сөзіне қандай сұрақ қойылады? Жарайсыңдар, не деген сұрақ қойылады? Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Бірінші жаттығуда берілген «Дені саудың жаны сау» деп аталатын мәтінді бірге оқимыз. Адам денесінің жетілуі оның денсаулығына байланысты. Егер денің сау болсын десен, оны шынықтыру керек. Дені сау адамның көңіл күйі жақсы болады. Ақыл ойы да тез дамиды. Сондықтан денсаулықты күту қажет. Бұл үшін дұрыс тамақтанып, тазалықты сақтау керек. Дене шынықтыру жаттығуларын үзбей жасау керек. Балалар, мәтін не туралы? Дұрыс айтасыңдар, мәтін денсаулық туралы. Денсаулығымыз жақсы болу үшін не істеуіміз керек? Суреттегі балалар секілді дене шынықтыру жаттығуларын үзбей жасауымыз қажет. Тазалықты сақтап, уақытылы тамақтану керек екен. Ата, мықты, күшті болу үшін не істеу керек? Денені шынықтырып, спортпен айналысу керек, Алижан. Дене тәрбиесі керек. Дене тәрбиесі? Ия, балам. Дене тәрбиесі сол сенің таңертеңгілік бой жазу жаттығуыңнан басталады. Ата, таңертеңгілік бой жазу жаттығуын біз күнде жасаймыз ғой. Дұрыс. Өте дұрыс, балам. Күнде дене жаттығуын жасап жүрсең, сергек те, мықты да боласың. Жүгіруші ата, ол пайдалы ма? Мен қатты жүгіремін ғой. Міне. Бәрекелді. Бәрекелді, Алижан. Жүгіру де, секіру де, асық ату мен футбол ойнау да бұлардың бәрі спортқа жатады. Ал спорт адамға өте пайдалы. Охо, асық, футбол? Керемет қой. Менің нағы жақсы көретін ойындарым ғой. Гол! Олай болса, үшінші жаттығуда берілген өлеңді бірге түсініп оқимыз. Ақын, әнші, той бастар, шешен адам, сөз бастар. Батырлар бар, қол бастар, көпті көрген жол бастар. Балалар, өлеңдегі ақын, әнші сөздеріне қандай сұрақ қойылады? Қане ойланып көріңдер. Дұрыс айтасыңдар, ақын, әнші сөздеріне кім деген сұрақ қойылады? Батырлар сөзіне қандай сұрақ қоясыңдар? Жарайсыңдар. Батырлар сөзіне кімдер деген сұрақ қойылады. Олай болса, ережеге назар аударыңдар. Адамдарға, мамандық иелеріне кім-кімдер деген сұрақтар қойылады. Басқа заттарға не-нелер сұрақтары қойылады. Ережені жаттап алуға тырысыңдар. Енді көп нүктенің орнына керекті сөзді қойып, мағыналы сөйлем құраймыз. Керекті сөздерді оқып жіберейік. Анам, әкем, сурет, асық, балалар, жаттығу, бауырсақ. Осы сөздердің қайсысы бірінші сөйлемге сәйкес келеді. Қане ойланып көріңдер. Дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Анам дәмді бауырсақ пісірді. Келесі сөйлемді бірге оқимыз.
әкем жаттығу жасады. Суретші сурет салды. Балалар асық ойнады. Балалар, осы сөйлемдерден кім деген сұраққа жауап беретін сөздерді тауып көріңдер. Кім? Анам. Кім? Әкем. Кім? Суретші. Жарайсыңдар. Ал балалар сөзіне қандай сұрақ қойылады? Дұрыс айтасыңдар. Кімдер деген сұрақ қойылады. Енді сөйлемдерден не деген сұраққа жауап беретін сөздерді тауып көріңдер. Не? Бауырсақ. Не? Жаттығу. Не? Сурет. Не? Асық. Сендердің де жауаптарын дұрыс деп ойлаймын. Енді төртінші жаттығуда берілген кестеге назар аударыңдар. Кестенің бірінші қатарында әріптер берілген. Әріптердің реті цифрлармен көрсетілген. 2, 3, 6, 4, 1 цифрлары арқылы тырма сөзі жасырынған екен. Олай болса, қалған цифрлар арқылы қандай сөз жасырынғанын тауып көріңдер. Дайын болсақ, жауабымызды салыстырайық. 8, 1, 2, 3, 6 цифрлары арқылы батыр сөзі жасырынған. Келесі 7, 1, 8, 1, 9 цифрлары арқылы сабақ сөзі жасырынған. 8, 1, 7, 5, 3 цифрлары арқылы басшы сөзі жасырынған. Балалар, енді осы сөздерге сұрақ қойып көрейік. Тырма. Не деген сұрақ қойылады? Батыр. Дұрыс айтасындар, кім деген сұрақ қойылады? Сабақ. Не деген сұрақ қойылады? Басшы. Дұрыс айтасындар, кім деген сұрақ қойылады екен? Жазу кезіндегі ережені еске түсірейік. Жазу жазғанда түзу отырыңдар. Дәптерді көлбеу қойыңдар. Қаламды дұрыс ұстаңдар. Сауат ашу оқулығында берілген екінші жаттығуды дәптерге көркем етіп көшіріп жазыңдар. Тазалық – денсаулық кепілі. Денсаулық – байлық негізі. Сөйлемдерді жазуда сөйлемнің бірінші сөзін бас әріппен жазып, тыныс белгісін дұрыс қоюды ұмытпаңдар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақтан не білдіңдер? Заттың атын білдіретін сөздерді ажыраттыңдар, және орынды қолдандыңдар. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріп, көркем жазуға дағдыландыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар! Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сабақтың тақырыбы – ұзындық, өлшеу және салыстыру. Бүгінгі сабақта заттардың ұзындығын салыстырғанда артық және кем белгілерін қолдануды үйренесіңдер. Оқу құралдарын дайын болса, тапсырмаларды бірге орындайық. Бейне материалға назар аударайық. Сәби, сенің ұшағың биікке ұшады екен ғой. Бейік? Ия, бейік. Айналаңа қараш, көп деген бейік және аласа заттарды көресің. Мысалы, бейік ағаш, аласа ағаш, бейік тау, аласа тау, бейік үй,
Аласа үй. Балалар, біздің қоршаған ортада көптеген ұзын әрі қысқа заттар бар. Мысалы, ұзын саты, қысқа саты. Ұзын көйлек, қысқа көйлек. Ұзын қалам, қысқа қалам. Ұзын пойыз, қысқа пойыз. Ұзын жіп, қысқа жіп. Балалар, мұнда екі ғимарат берілген. Тұрғын үй және мұражай. Екі ғимаратты биіктігі бойынша салыстырайық. Тұрғын үй биік пе, әлде мұражай биік пе? Дұрыс айтасындар, тұрғын үй биік, ал мұражай тұрғын үйден аласа. Жарайсындар, келесі салыстыруға назар аударыңдар. Балалар, мұнда темір жолда пойыз берілген. Пойыз бен темір жолдың ұзындығын салыстырайық. Пойыз ұзын ба, темір жол ұзын ба? Дұрыс айтасындар, пойыз қысқа, темір жол ұзын. Балалар, біз заттардың ұзындығын анықтау үшін биік, аласа, ұзын, қысқа сөздерін қолдандық. Ал енді оларды салыстыру үшін нақты өлшемін табуымыз қажет. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұнда кітап сөрелері берілген. Кітап сөрелерінің ұзындығын анықтап, салыстырайық. Ол үшін өлшемін нақты білуіміз қажет. Бірінші, кітап сөресінің биіктігін анықтайық. Бірінші сөренің биіктігі 10 дециметр, екінші сөренің биіктігі 6 дециметр. 10 дециметр 6 дециметрден ұзын ба, әлде қысқа ма? Дұрыс айтасындар, 10 дециметр 6 дециметрден ұзын. Ол үшін салыстыруды жазуға артық кем белгілерін қолдануымыз қажет. 10 дециметр 6 дециметрден артық. Енді балалар екі сөрені ұзындығы бойынша салыстырайық. Бірінші сөренің ұзындығы 5 дециметр. Екінші сөренің ұзындығы 8 дециметр. 5 дециметр, 8 дециметр артық па, әлде кем бе, соны анықтауымыз қажет. Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасындар, 5 дециметр, 8 дециметрден кем. Яғни бірінші сөренің ұзындығы екінші сөренің ұзындығынан кем. Есте сақтаңдар. Заттардың ұзындығын салыстыру нәтижесін артық және кем белгілерінің көмегімен санды теңсіздік түрінде жазуға болады. Біз екі санды теңсіздік жаздық. Оны салыстыру үшін артық және кем белгілерін қолдандық. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұнда дала шамдары мен дала орындықтары берілген. Дала шамдарының биіктігін анықтап, оларды салыстырайық. Бірінші дала шамының биіктігі 70 дециметрге тең екен. Екінші дала шамының биіктігі 70 сантиметр екен. Енді балалар, орындықтардың ұзындығын салыстырайық. Бірінші орындықтың ұзындығы 30 дециметрге тең. Екінші орындықтың ұзындығы 20 дециметрге тең. Бірінші дала шамы екінші дала шамынан ұзын ба, әлде қысқа ма, оны анықтау үшін 70 дециметр мен 70 сантиметрді салыстырамыз. 70 дециметр 70 сантиметрден артық па, әлде кем бе? Дұрыс жауап тексерейік. 70 дециметр 70 сантиметрден артық. Балалар, неліктен 70 дециметр 70 сантиметрден артық? Дұрыс айтасындар, дециметр өлшем бірлігі сантиметр өлшем бірлігінен үлкен. Сандары бірдей болғанымен өлшем бірліктері әртүрлі. Келесі, 30 дециметр 20 дециметрден артық па, әлде кем бе? Дұрыс жауап тексерейік. 30 дециметр 20 дециметрден артық. Яғни бірінші орындық екінші орындықтан ұзын. Жарайсындар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, енді шарбақты ұзындығы бойынша салыстырып көрейік. Бірінші шарбақтың ұзындығы 50 дециметрге тең. Ал екінші шарбақтың ұзындығы 50 сантиметрге тең. Қай шарбақ ұзын? 50 дециметр 50 сантиметрден артық па, әлде кем бе? Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасындар, 50 дециметр
елу сантиметрден артық. Сандар бірде болғанмен өлшемдері әр түрлі. Жарайсындар, келесі тапсырмаған назар аударайық. Балалар, мұнда тік төрт бұрыш пен үш бұрыш берілген. Оларды өлшемін анықтап салыстырайық. Бірінші, тік төрт бұрыштың ұзындығы 8 сантиметр, ені 3 сантиметр. Келесі, үш бұрыштың қабырғаларына назар аударайық. Үш бұрыштың барлық қабырғалары бір-біріне тең. Бір қабырғасының ұзындығы неше сантиметрге тең? Дұрыс айтасында, 4 сантиметрге тең. Ендеше тік төрт бұрыштың ұзындығы мен енін салыстырайық. 8 сантиметр 3 сантиметрден артық па әлде кем бе? Дұрыс жауап тексерейік. 8 сантиметр 3 сантиметрден артық. Ендеше үш бұрыштың қабырғаларын салыстырып көрейік. Бірінші қабырғасы екінші қабырғасына тең бе? Артық па әлде кем бе? 4 сантиметр 4 сантиметрден артық па? Әлде кем бе? Оны анықтап, бірге жасайық. Дұрыс жауап тексерейік. 4 сантиметр 4 сантиметрге тең. Жарайсындар, балалар. Балалар, біз ұзындықтарды салыстыру үшін олардың өлшемін анықтап, артық, кем, тең таңбаларын қолдандық. Балалар, мұнда берілген дәптер, кітап, күнделіктің ұзындықтарын өлшеп, салыстырайық. Ол үшін сызғышты қолданамыз. Бірінші, дәптердің ұзындығын өлшейік. Дәптердің ұзындығы неше сантиметрге тең? Дұрыс айтасындар, 12 сантиметрге тең. Енді кітаптың ұзындығын анықтайық. Кітаптың ұзындығы неше сантиметрге тең? Дұрыс айтасындар, 15 сантиметрге тең. Олай болса, күнделіктің ұзындығын өлшейік. Күнделіктің ұзындығы неше сантиметрге тең? Дұрыс айтасындар, 10 сантиметрге тең. Енді балалар, ұзындықтарды салыстырайық. 12 сантиметр 15 сантиметрден артық па әлде кем бе? Дұрыс айтасындар, 12 сантиметр 15 сантиметрден кем. 15 сантиметр 10 сантиметрден артық па әлде кем бе? Дұрыс айтасындар, 15 сантиметр 10 сантиметрден артық. Келесі, 10 сантиметр 12 сантиметрден кем бе әлде артық па? Дұрыс айтасындар, 10 сантиметр 12 сантиметрден кем. Жарайсындар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Балалар, сендер бүгінгі сабақта заттардың ұзындығын салыстырғанда артық және кем белгілерін қолдануды үйрендіңдер. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Аулада ойнағанды жақсы көресің бе? Дұрыс, өйткені таза ауа сенің денсаулығына пайдалы. Ал сен коронавирус жайында білесің бе? Ол өте кішкентай вирус. Оны көзбен көру мүмкін емес. Ол дертке шалдыққан адамдар түшкіргенде, жөтелгенде және адамдарға жақындағанда немесе кез келген нәрсені қолмен ұстағанда таралады. Ауырған адамның дене қызуы көтеріліп, жөтел басталады. Оған қоса демалу да қиын болады. Ол барлық жерде болуы мүмкін, тіпті ойын алаңында да болуы мүмкін. Достарыңмен серуен кезінде өзіңді аурудан қалай қорғауға болады? Бірнеше қарапайым, бірақ өте маңызды ережелер бар. Қашықтықты сақта. Достарыңызға тым жақын болмаңыз, оларды құшақтамаңыз және қол алыспаңыз. Амандасу үшін жай ғана қол бұлғасаң болады. Қолыңмен бетіңді ұстама. Сенің қолыңда коронавирус болуы мүмкін. Ол көз, мұрын және ауыз арқылы ағзыңа енуі мүмкін. Үйге келген кезде қолыңды сабынмен мұқият жууды ұмытпа. Қолды 40 секунд бойы жуу керек. Осы ережелерді есте сақта. Достарыңмен бөліс және аман бол. Екінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі, жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес келесі сабақ оқиды.
балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – фигуралар салу. Бүгінгі сабақта тор көз қағазға фигуралар салуды үйренесіңдер. Бірінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Теңізде мекендейтін жануарларға қараңдар. Сурет салуды нүктеден баста және әрбір қадамыңды жазыңдар. Олай болса, бірінші суретке назар аударайық. Бұл – теңіз таспақасы. Теңіз таспақасының әрбір қадамын тор көзді пайдалана отырып, нүктеден бастап жазамыз. Нүктеге назар аударайық. Бірінші нүкте. Жоғары екі тор көз. Екі тор көз оңға, төрт тор көз төменге, бір тор көз оңға, екі тор көз жоғары, бір тор көз оңға, бір тор көз жоғары, төрт тор көз оңға, бір тор көз төмен, бір тор көз оңға, үш тор көз төмен, бір тор көз солға, бір тор көз төмен, бір тор көз солға, бір тор көз жоғары, төрт тор көз солға, бір тор көз төмен, бір тор көз солға, бір тор көз жоғары, бір тор көз солға, үш тор көз жоғары, бір тор көз солға. Міне осылай теңіз таспақасының суретін тор көзді пайдалана отырып салуға болады екен. Жарайсыңдар балалар. Келесі суретке назар аударайық. Бұл сегіз аяқ. Сегіз аяқтың әрбір қадамын бірге жазып отырыңдар. Бірінші нүктеге назар аударамыз. Нүктеден төрт тор көз жоғары, екі тор көз оңға, екі тор көз жоғары, үш тор көз оңға, екі тор көз төмен, екі тор көз оңға, төрт тор көз төмен, бір тор көз солға, үш тор көз жоғары, бір тор көз солға, үш тор көз төмен, бір тор көз солға, үш тор көз жоғары, бір тор көз солға, үш тор көз төмен, бір тор көз солға, үш тор көз жоғары, бір тор көз солға, үш тор көз төмен және бір тор көз солға жылжып осындай сегіз аяқтың суретін тор көзді пайдалана отырып салуға болады екен. Жарайсыңдар балалар. Екінші тапсырмаға назарымызды аударайық. А нұсқасы шаршылардың периметрін табыңдар. Балалар, шаршының барлық қабырғалары тең. Олай болса, шаршының бір қабырғасы 6 сантиметр. Демек, периметрін бірге есептеп табайық. Периметрін табу үшін 6-ны 4 рет қосамыз. Өйткені 4 қабырғасы бар. Мәні 24 сантиметрге тең. Екінші шаршының бір қабырғасының ұзындығы 5 сантиметрге тең екен. Ендеше периметрін бірге есептейік. 5-ті 4 рет қосамыз. Мәні 20 сантиметрге тең. Келесі үшінші шаршының бір қабырғасы 3 сантиметрге тең екен. Олай болса периметрін бірге есептейік. 3-ті 4 рет қосамыз. Мәні 12 сантиметрге тең екен. Жарайсыңдар балалар, тапсырманы жалғастырайық. Ә нұсқасы. Шаршылардың қабырғасын табыңдар. Яғни, шаршының периметрлері белгілі. Бірінші шаршының периметрі 16 сантиметрге тең. Демек, шаршының бір қабырғасы қаншаға тең деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Шаршының бір қабырғасы 4 сантиметрге тең. Өйткені 16-ны, яғни 4 қабырғасына бөлеміз.
Келесі шаршының периметрі 40 сантиметр екен. Олай болса, бір қабырғасы қанша сантиметрге тең? Дұрыс айтасындар. Бір қабырғасы 10 сантиметрге тең. Яғни 40-ты 4-ке бөлеміз. Келесі шаршының периметрі 24 сантиметр екен. Олай болса, бір қабырғасының ұзындығы қанша сантиметрге тең? Дұрыс айтасындар. Бір қабырғасының ұзындығы 6 сантиметрге тең. Өйткені 24-ті 4-ке бөлеміз. Жарайсындар, балалар. Келесі, үшінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Қайықтың желкені А, Б, С, Д 4 бұрыш пішініне ие. А, Б қабырғасының ұзындығы 6 метр, Б, С қабырғасының ұзындығы А, Б қабырғасынан 3 метрге ұзын, ал С, Д қабырғасының ұзындығы Б, С қабырғасынан 4 метрге қысқа, бірақ А, Д қабырғасынан 1 метрге ұзын екен. Қайық желкенінің периметрін табыңдар. Олай болса, балалар, периметрін бірге есептеп табайық. Алдымен, әрбір қабырғаның ұзындықтарын есептейміз. Яғни, БС қабырғасының ұзындығын табу үшін, яғни, 3 метрге ұзын десе, 3-ке қосамыз. 6 мен 3-тің қосындысы 9-ға тең. Яғни, БС қабырғасының ұзындығы 9 метр екен. Ал СД қабырғасының ұзындығын табу үшін, яғни 4 метрге қысқа болса, 9 метрден 4 метрді азайтамыз. Мәні 5 метрге тең. Демек, СД қабырғасы 5 метр екен. Бірақ АД қабырғасынан 1 метрге ұзын екен. Олай болса, АД қабырғасын табу үшін 5 метрден 1 метрді азайтамыз. Мәні 4 метрге тең. Демек, АД қабырғасы 4 метр екен. Олай болса, балалар, қайықтың желкенінің периметрін бірге есептейік. Периметрін табу үшін барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосамыз. 6 метр, қосу 9 метр, қосу 5 метр, қосу 4 метр. Мәні 24 метрге тең. Жарайсындар, балалар, сендер де дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Келесі 4-ші тапсырмаға назарымызды аударайық. Тік 4 бұрыштың қабырғаларының ұзындығынан 3 сантиметр артық фигура сызыңдар. Оның периметрін табыңдар. Олай болса, балалар, берілген тік 4 бұрыштан 3 сантиметр артық фигураны бірге сызып көрейік. Алдымен 3 сантиметр артық болса, 4 сантиметрге 3 сантиметрді қосамыз. Мәні 7 сантиметрге тең. Енін 3 сантиметрге артық болса, 3-ке қосамыз. 2 сантиметр мен 3 сантиметрдің қосындысының мәні 5 сантиметрге тең. Демек, ұзындығы 7 сантиметр, ені 5 сантиметр болатын тік 4 бұрышты сызайық. Олай болса, сызған тік 4 бұрыштың периметрін бірге есептейік. Яғни, барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосамыз. П тең 7 сантиметр қосу 5 сантиметр, қосу 7 сантиметр, қосу 5 сантиметр, мәні 24 сантиметрге тең екен. Жарайсындар, балалар. Тапсырманы жалғастырамыз. Шаршының қабырғаларының ұзындығынан 3 сантиметр артық фигура сызыңдар. Оның периметрін табыңдар. Олай болса, балалар, берілген шаршыдан 3 сантиметр артық фигураны бірге сызайық. Алдымен 3 сантиметр артық десе, 3-ке 3-ті қосамыз. Мәні 6 сантиметрге тең. Демек, ұзындығы 6 сантиметр болатын шаршыны бірге сызайық. Сызған шаршының периметрін бірге есептейік. Яғни, барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосамыз. П тең 6 сантиметр қосу 6 сантиметр қосу 6 сантиметр қосу 6 сантиметр. Мәні 24 сантиметрге тең екен. Жарайсындар, балалар. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық.
фигуралар салуды және олардың периметрін есептеуді үйрендіңдер. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы саяхатқа шығамын, сан есім. Бүгінгі сабақта сендер мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересіңдер. Сөйлем түрлерінің айтылу мақсатына сәйкес тыныс белгілерін қоясыңдар, сан есімдерді ажыратасыңдар. Балалар, сабағымызды біз ребус шешуден бастайық. Ребусқа назар аударыңдар. Бес сөзінің алдынан екі әріпті, кітап сөзінің алдынан үш әріпті, соңынан бір әріпті, нан сөзінің соңынан екі әріпті, бесік сөзінің алдынан және соңынан бір әріпті, және қалам сөзінің алдынан төрт әріпті алып тастағанда қандай сөз шығады екен? Иә, балалар. Сан есім сөзі шығады екен. Яғни, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сан есім. Ендеше ережемен таныс болайық. Заттың санын, ретін білдіретін сөздерді сан есім деп атайды. Сан есімдерге қанша, неше, нешінші деген сұрақтар қойылады. Мысалы, бес, жеті, тоғызыншы, жиырмасыншы. Ендеше тапсырмалар орындауды бастайық. Жиырмасыншы жаттығу. Мәтінді түсініп оқыңдар. Саяхатқа шығу туризм дегенді білдіреді. Нағыз туристер саяхатта жүргенде дем алып қана қоймайды. Сонымен қатар саяхаттаған жерлері жайында егжей-тегжейлі білуге талпынады. Саяхатшылар табиғаттың нағыз жанашыр қорғаушылары. Олар ағаштарды бекерден бекер кеспейді. От жақпайды. Жас шыбықтарды сындырмайды. Қайта табиғат зиянкестерімен күрес жүргізеді. Екінші, үшінші сынып оқушылары мұғалімдерімен бірге 8-10 километрден аспайтын бір күндік жорықтарға шығады. Балалар, мәтін түсінікті болса, мәтіннен сан есімдерді табыңдар. Иә, сан есімдер екінші, үшінші, сегіз, он және бір. Бұларға қандай сұрақтар қоямыз? Иә, қанша, неше деген сұрақтар қояды екен біз. Жақсы, сабағымызды жалғастырамыз. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңдер. Туризм дегенді қалай түсінесіңдер? Иә, туризм саяхатқа шығу дегенді білдіреді. Келесі сұрақ. Саяхатшылар саяхатта жүргенде не істейді? Жауабы. Дем алып қана қоймай, көрген жерлері туралы көп ақпарат алуға тырысады. Келесі сұрақты оқиық. Саяхатшыларды неліктен табиғаттың жанашырлары дейді? Жауабы. Себебі олар ағаштарды босқа кеспейді, от жақпайды, жас шыбықтарды сындырмайды. Қайта табиғат зиянкестерімен күрес жүргізеді. Жақсы, балалар. Келесі сөздікке назар аударайық. Жорық сөзінің мағынасы саяхатқа, серуенге, сапарға шығу екен. Келесі тапсырма. 23-ші жаттығу. Мәтінді тиісті тыныс белгілерін қойып, көшіріп жазыңдар. Балалар, сендер сөйлемнің үш түрі болатындығын білесіңдер.
яғни олар хабарлы сөйлемдер, сұраулы сөйлем және лепті сөйлем. Ендіше, мәтіндегі сөйлемдердің айтылу мақсатына қарай түрін ажыратып, тиісті тыныс белгісін қойыңдар. Қана бірге оқып шығайық. Саяхат адамды жақсы әдетке баулыйды. Ол қиындықтарды жеңуге үйретеді, сондықтан бір күндік саяхатқа шығып тұрған дұрыс. Қане, тыныс белгісін қойдыңдар ма? Ендеше тексерейік. Саяхат адамды жақсы әдетке баулыйды. Ол қиындықтарды жеңуге үйретеді. Сондықтан бір күндік саяхатқа шығып тұрған дұрыс. Яғни балалар, мәтінде сөйлемнің қай түрі берілген екен? Иә, бұлар хабарлы сөйлемдер екен. Хабарлы сөйлемнің соңында нүкте қойылады екен. Жарайсыңдар? Мұндағы сан есім бір. Келесі тапсырмаға назар аударайық. 24-ші жаттығу. Суретке қарап, қай қалаға саяхатқа шығатынымызды болжаңдар. Балалар, суретке назар аударыңдар. Бұл қай қала екен? Иә, Нұрсұлтан қаласы. Ендеше, суреттерге мұқият қарай отыра, естеріңе түсіріп, Нұрсұлтан қаласына саяхаттаңдар. Иә, тексерейік. Нұрсұлтан қаласына саяхат. Нұрсұлтан қаласының сол жағалауында Бәйтерек монументі орналасқан. Бәйтеректің биіктігі 97 метр. Өмір ағашы Бәйтеректің көк аспанмен таласқан көрінісі көздің жауын алады. Еліміздің бас қаласында бейбітшілік және келісім сарайы, Хан шатыр ойын сауық орталығы бар. Айленд ойын сауық орталығында 5D кинотеатры қызмет көрсетеді. Бұдан бөлек 20 аквариумы бар. 3 үлкен көрме аймағынан тұратын океанариумға баруға болады. Онда теңіз жәндіктерінің 100-ден астам түрі тіршілік етеді. Жарайсыңдар, балалар, мәтіндегі сан есімдерді табыңдар. Иә, сан есімдер 97, 5, 20, 3 және 100 екен. Сан есімдерге қандай сұрақ қоямыз? Дұрыс, қанша, неше деген сұрақтар қояды екен біз. Жарайсыңдар. Келесі жаттығуға назар аударыңдар. 25-ші жаттығу. Мақалды жатқа жаз. Қаны бірге оқимыз. Батыр бір рет өледі, қорқақ мың рет өледі. Қаны іштеріне бірнеше рет оқып, мақалды жаттап алыңдар. Және дұрыс жазыңдар. Жарайсыңдар. Мақалдың ішінен сан есімдерді таба қойыңдар. Тексереміз. Сан есім бір. Яғни ол рет сөзімен байланысып тұр. Келесі сан есім мың. Ол қай сөзімен байланысып тұр? Рет сөзімен байланысып тұр екен. Тамаша. Келесі тапсырмаға қарайық. 26-шы жаттығу. Жұмбақтың шешуін табыңдар. Қана жұмбақты бірге оқиымыз. Алғашқы түбір сөз аспан әлемінің бірі. Екінші түбір сөз жорғалаушының бірі. Екеуін қосып оқысаң, зиянкестің түрі. Қаны балалар, жұмбақтың шешуін кім тапты екен? Иә, жұмбақтың шешуі жұлдыз құрт екен. Жарайсыңдар балалар, ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сендер мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріп, сөйлемдегі сөздерді дұрыс байланыстырдыңдар. Сан есімдерді ажыраттыңдар.
Сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы – жануарлар қалай дыбыстайды. Бүгінгі сабақта дыбыстың қалай таралатынын білесіңдер, жануарлардың қандай дыбыс шығаратынын ажыратасыңдар. Балалар, өткен сабақты қысқаша шолып өтейік. Дыбыстардың неліктен қаттырақ және бәсеңірек естілетінін еске түсірейік. Мысалы, сасырнайдың дыбысы бәсең естіледі. Оның дауысын қаттырақ шығару үшін не істейміз? Я, балалар, сасырнайды да, үскірікті де жақсырақ үрлесек, одан шығатын дыбыстың қаттылығы да күшейе түседі. Ал егер ақырын үрлейтін болсақ, онда дыбыс әлсіреп, бәсең естіледі. Яғни дыбыстың қаттылығы мен бәсеңдігі оған әсер ететін күшке байланысты болады. Мына суреттен не көріп отырсыңдар? Я, бұл суретте түрлі жануарлар бейнеленген. Жануарлар дыбыс шығара ала ма? Әрине, әр жануар өзіне тән дыбыс шығарады. Мысалы, бірі бәсең дыбыс шығарса, келесі бірі қатты дыбыс шығарады. Жануарлардың түрлі дыбыс шығаруы олардың денесінің үлкен немесе кіші болуына байланысты ма? Дұрыс, балалар. Барлық денесі үлкен жануар қатты дыбыс шығарады деп айтуға болмайды. Өйткені денесі кішкентай кейбір жануарлар да қатты дыбыс шығара алады. Негеш пен Еврика саяхаттап, түрлі жануарды кездестірді. Қане, балалар, менімен бірге жануарларды атаңдар. Бұғы, тиін, тауешкі, қаблан, бүркіт, сілеусін, арқар, қасқыр, және қоңыр аю. Осы жануарлар қандай дыбыс шығарады? Я, бұл жануарлардың әр қайсысы әр түрлі дыбыс шығарады. Мысалы, бірі шиқылдайды, ырылдайды, мөңірейді, ал енді бірі ысқырады. Олай болса, осы жануарлардың кейбірінің дыбысын тыңдап көрелік. Мысалы, бұғы қандай дыбыс шығарады? Тыңдайық. Енді қабланның қандай дыбыс шығаратынын білейік. Ал мынау қоңыр аюдың дыбысы. Енді тиіннің дыбысын тыңдаңдар. Балалар, бізде Еврика мен Негеш сияқты мейлі тауға, мейлі орманға саяхаттағанда, осындай жануарларды көрсек, олардың дыбысын бірдей естуіміз мүмкін бе? Я, егер жануарлар бізге жақын тұрса, онда барлығының дыбысын естуіміз мүмкін. Ал егер кейбір жануарлар алыста жүрсе, онда біз олардың дыбысын анық ести алмаймыз. Себебі олардың кейбірі бәсең дыбыс шығаратындықтан бізге анық естілмейді. Ал қатты дыбыс шығаратын жануарлардың дыбысын алыстан да естуге болады. Ендеше орманда жүрміз деп елестетейік. Жақын маңда жүрген жануардың бірнешеуінің дыбысын естуге болады екен. Қане, тыңдап көрелік. Біз өткен сабақта
темірден жасалған ыдыстың ішіне теңге салып, оны шайқағанда, және қоңырауды соққанда дыбыстың қалай шығатынын бақылаған едік. Осы заттардан шыққан дыбыс табиғи дыбыс болды ма, әлде жасанды дыбыс болды ма? Қалай ойлайсыңдар? Әрине жасанды дыбыс болды. Себебі біз ол дыбыстарды заттардың көмегімен өзіміз шығарып көрдік. Ал жануарлардың шығаратын дыбысы қандай дыбыс болады? Өте дұрыс балалар. Ол табиғи дыбыс. Себебі жануарлар дыбысты өздері шығарады. Орманда, тауда, немесе далада жүрген жануарлардың дыбысы жан жаққа таралады. Енді қай жануардың дыбысы қатты немесе бәсен шығатынын білу үшін мынандай дыбыстарды тыңдап көрелік. Мысалы, мынау арыстанның дыбысы. Тыңдайық. Мынау тау ешкінің дыбысы. Тыңдайық. Ал бұғының дыбысы қандай екен? Бұғыны тыңдайық. Бүркіттің дыбысын тыңдайық. Ал мынау тышқанның дыбысы. Тыңдайық. Ал жыланның дыбысы қандай екен? Оны да тыңдап көрейік. Арыстанның дыбысы өте қатты шығады. Солай ма? Яғни арыстан ақырады. Тау ешкі де қатты маңырайды. Бұл жануарлардың арасындағы бұғының да дыбысы қатты естіледі. Ал осы жануарларға қарағанда бүркіттің дыбысы бәсен естіледі. Тышқан да бәсен шиқылдайды. Ал балалар, жыландар өте үлкен болғанымен, олардың да дыбысы бәсен естіледі. Яғни жылан ысылдайды. Міне балалар, бірнеше жануардың дыбысын салыстырмалы түрде тыңдап шықтық. Бұл жануарлардың барлығы жабайы жануарлар. Ал осы жануарлар не үшін дыбыстайды? Қалай ойлайсыңдар? Ия балалар, жануарлар азық тапқанда, жауынан қорғанғанда, және балаларына қандайда бір қауіп төнгенде дыбыстайды. Жабайы жануарлармен қатар үй жануарлары да бар. Үй жануарлары дыбыстай ма? Әрине дыбыстайды. Мысалы, ит үреді, тауық қыт-қыттайды, қаз қаңқылдайды, үйрек барқылдайды, сиыр мөңірейді, қой мен ешкі маңырайды, түйе боздайды, жылқы кісінейді. Енді осы үй жануарларының кейбірінің дыбысын тыңдайық. Сендер бірден дыбыстың қай үй жануарына тиісті екенін табыңдар. Ал тыңдайық. Бұл қай жануардың дыбысы? Ия, сиырдың дыбысы. Ол не істеді? Дұрыс, сиыр мөңіреді. Енді мына дыбысты тыңдаңдар. Бұл ненің дыбысы? Дұрыс, бұл тауықтың дыбысы. Тауық не істеді? Ол қыт-қыттады. Тамаша. Енді тағы бір дыбыс тыңдайық. Бұл қай жануардың дыбысы? Жарайсыңдар, бұл жылқының дыбысы. Жақсы балалар, ендеше ит не үшін үреді ойлайсыңдар? Я, ол өз иесіне біреу жақындаса, немесе үйге бөтен адам кірсе, ит үреді, және қорғаны үшін де ырылдап айбат шегеді. Олай болса, балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта жабайы жануарлар мен үй жануарларының қандай дыбыс шығаратынын ажыратып, дыбыстардың қалай таралатынын білдіңдер. Сабағымыз аяқталды.
сау болыңдар. Үшінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Hello, boys and girls. How are you? I hope you are doing well and ready to study. Let's start our lesson. The theme is flying kites. In today's lesson, we will watch the video, revise possessive adjectives, and do the tasks. Now, please watch the video. Be very attentive because we will have yes or no task. Lily, Liam, what are you doing? We're flying our kites. I'm not flying a kite. I haven't got one. Take my kite, Daisy. It's very windy today. Be careful! Don't worry, Daisy. I'm coming. Hold my hand. Thank you, Nanny. Wow, flying kites is fantastic. That's why spring is my favorite season. Daisy took Lily's kite. Yes or no? No, Daisy took Nanny's kite. It is a windy day today. Yes or no? Yes. Liam's favorite season is spring. Yes. Now look at the screen. Read the story and complete. I'll give you time. Please do it. Let's check your answers. Are they like mine? What are you doing? We are flying our kites. Don't worry, Daisy. Spring is my favorite season. You did a great job. Now, boys and girls, let's revise possessive adjectives. Look at the screen. In possessive adjectives, I becomes my. For example, I have a book. My book is green. Let's read the next sentences. You have a ball. Your ball is nice. You becomes your. The next sentences.
He has shorts. His shorts are gray. He becomes his. She has a dress. Her dress is white and blue. She becomes her. It has a tie. Its tie is red. It becomes its. We have a car. Our car is nice. We becomes our. You have uniforms. Your uniforms are red and white. You becomes your. They have costumes. Their costumes are funny. They becomes their. Now let's practice. Your task is to complete the sentences. I'll give you time. Please do it. Have you done? Then let's check. 1. Nanny, where is my kite? 2. Here are our friends, Mona and Jake. 3. Larry goes to school with his sister. 4. Your umbrella is very beautiful, Nanny. 5. Their favorite hobby is flying kites. And 6. Her bike is new. Great job! Boys and girls, now let's sing a song. How to make kites. Connect three sticks, connect three sticks. Nail it in the middle, nail it in the middle. Hammer, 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 hammer. Yarn around, around, yarn around, around. Cut thick paper, cut thick paper. Cut, cut, cut. Cut, cut, cut. Now cover it carefully and your kite is ready. What a nice kite. We hope there is wind and the kite will fly in the air. What a nice kite. We hope now we'll take it to the park and the kite will fly in the sky. Connect three sticks, connect three sticks. Nail it in the middle, nail it in the middle. Hammer, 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 hammer. Yarn around, around, yarn around, around. Cut thick paper, cut thick paper. Cut, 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 cut. Now cover it carefully and your kite is ready. What a nice kite. We hope there is wind and the kite will fly in the air. What a nice kite. We hope now we'll take it to the park and the kite will fly in the sky. Boys and girls, I hope you enjoyed the song.
But be careful while using scissors and other things. In today's lesson, we have watched the video, revised possessive adjectives, and done the tasks. Now, the lesson is over. Goodbye. Have a great day today. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – дыбыс және әріп. Бүгінгі сабақты – Ф, В, Ц, Х, Х, Ч, Ш әріптері бар сөздерді сауатты жазасыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырып, оларға жауап бересіңдер. Берілген дыбыстардың қандай дыбыс екенін есімізге түсірейікші. Э – дауысты дыбыс. В – ұяң дауыссыз дыбыс. Ф, Ч, Ш, Ц, Х, Х – қатаң дауыссыз дыбыстар. Берілген мақалдардың жалғасын тауып көріңдер. Ырыс алды. Ынтымақ – бірлік болмай, тірлік болмаз. Бұл мақалдарға қандай ортақ тақырып қоюға болады? Ынтымақ деп атауға болады. Ендеше келесі өлеңіміз де «Ынтымақ күні» деп аталады. Өлеңді бірге оқиық. Жалауымда нұрлы күн, нұрын шашып тұр бүгін. Паш етеді ол халқымның ынтымағын, бірлігін. Ортақ дәстүр ғұрыппай, ынтымағын суытпай. Шаңырағын көтерген, жүз түрлі ұлт жүз уықтай. Шыңға тартса салып жол, қиналмайды талып бел. Жүз иыққа сүйенген, Қазақстан алып ел. Балалар, өлең мазмұны бойынша құрастырылған сұрақтарға жауап беріңдерші. Өлең мазмұны қай мерекеге сәйкес келеді? Қазақстан халқының бірлігі мерекесіне сәйкес келеді. Бұл мереке қай уақытта тойланады? Бірінші мамырда тойланады. Паш етеді ол халқымның ынтымағын, бірлігін деген өлең жолдарын қалай түсінесіңдер? Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілдері тұрады. Барлық ұлт бір жаңырақ астында тату-тәтті өмір сүріп жатыр. 1995 жылы 1 наурызда Қазақстан Халық Ассамблеясы құрылды. Ассамблеяның басты мақсаты – Қазақстандағы барлық этностың рухани тұрғыда қайта жаңғыруы мен дамуын қамтамасыз ету. Ассамблея жанынан достық үйлері де ашыла бастады. Достық үйі туралы толығырақ білу үшін келесі бейне материалға назар аударыңдар. Төбедегі кісі 4 жағын, етектегі кісі 2 жағын, жердегі кісі алдын көреді. Төле биден қалған сөз. Тәуелсіздік алғаннан бері де шашауы шықпаған тәмсіл. Қазақстанның этносаралық келісім үрдісінде анық аңдалды. Достық үйі. Мемлекеттің ұлттық саясатын жүргізуге, халықтар арасындағы тұрақтылық пен достықты, этностардың әдет-ғұрпын, салт-дәстүрін насихаттау мен түлетуге, олардың ана тілі мен мемлекеттік тілді меңгеруіне, мәдени мұраны сақтауға, Қазақстан жастарын патриоттық рухта тәрбиелеуге қызмет етеді.
таз, түскен жеріне ауыр. Қазақстан кеңестік ұлттар лабораториясының мұрагері болып қалған еді. Алайда аз жылда бейбітшілік пен келісімнің тұрақты мекеніне айналды. Тиісінше, достық үйі үлкен Қазақстанның кішкентай моделі іспетті. Бейнематериалдағы ақпарат сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Берілген мәтінді көшіріп жазыңдар. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Бұл күнді халық ерекше қуанышпен тойлайды. Біз өте тату тұрамыз. Мұндағы халық сөзіне дыбыстық талдау жасайықшы. Халық 5 әріп, 5 дыбыс. Мұндағы Х қатаң дауыссыз дыбыс. А жуан дауысты дыбыс. Ыл үнді дауыссыз дыбыс. Ы жуан дауысты дыбыс. Қ қатаң дауыссыз дыбыс. Келесі балалар, адасқан әріптер ойынын ойнайық. Ол үшін әріптерді өз орнына қойып, жасырынған сөздерді тауып көріңдер. 1. Велосипед. Келесі. Щетка. Келесі сөз. Футбол. Келесі. Концерт. Чемпион. Және соңғы сөз. Жиһаз. Сендердің дұрыс тапқандарыңа сенемін. Осы сөздерді қатыстырып, сөйлемдер құрастырайық. Сөйлемдерді көшіріп жазып алыңдар. Дархан велосипед сатып алды. Жанерке щеткамен киім тазалады. Данияр футболды жақсы ойнайды. Дариға концертте өнер көрсетті. Дәурен күрестен чемпион атанды. Анам жаңа жиһаз сатып алды. Келесі көп нүктенің орнына тиісті әріптерді қойып, сөздерді қайта оқайық. Бұл сөздердің жазылуын естеріңе сақтап алыңдар. Центнер. Борщ. Эмблема. Эвкалипт. Микрофон. Фабрика. Вагон. Қаһарман. Чемпион. Цилиндр. Хикая. Тышы. Эстафета. Жиһаз. Хабар. Бәрекелді балалар. Келесі сөйлемдерде көп нүктенің орнына «э» немесе «е» әріптерінің тиістісін қойып, сөйлемдерді қайта оқиық. Асыл аэровокзалдан аэропортқа апаратын автобусқа отырды. Анам елеушпен ұнды елеп отыр. Оқушылар көл жағасына экскурсияға шықты. Емен бая өсетін ағаш. Бұл дыбыстардың айтылу ерекшеліктерін естеріңе сақтап алыңдар. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта «э», «ф», «в», «ц», «х», «х», «ч», «ш» әріптері бар сөздерді сауатты жаздыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырып, оларға жауап бердіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!
Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабағымыздың тақырыбы «Мен және қоғам». Бүгінгі сабақта қоғамдық орындарда өзін-өзі ұстау ережелерін білесіңдер. Балалар, мұқият ойланып, ребустың шешуін тауып көріңдерші. Қораз, ғарыш және мұз. Қораз сөзіндегі соңғы үш әріпті алып тастаймыз. Ғарыш сөзіндегі соңғы үш әріпті аламыз. Ал мұз сөзінде соңғы екі әріпті алып тастаймыз. Қандай сөз шығады? Дұрыс айтасыңдар, қоғам сөзі шықты. Қоғам мүддесі мен мақсаты бір адамдардың бірлестігі. Адам дүниеге келгеннен бастап, белгілі бір қоғамда өмір сүреді. Біз қоғамның бір бөлшегіміз. Адам өмірінде отбасы, мектептегі сыныбы, достары, туысқандары маңызды орын алады. Адам көпшілік ортада өзін қалай ұстауы керек деген сұрақ әр азаматты әр қашан толғандырады. Сендер бұл сұраққа қалай жауап бересіңдер? Адамдар көп жиналатын орындарда, мысалы, саябақ, театр, кинотеатр, мұражай, кітапхана және қоғамдық көліктерде өзін-өзі ұстау ережесін құрастырып көрейік. Кітапханаға барған кезде оқырман өзінің құқығы мен міндеттерін білгені жөн. Кітапханада ақпарат қызметінің негізгі түрлерін тегін пайдалануға және ақпарат көздерін іздестіру мен таңдауда кітапхана қызметкерлерінен кеңес алуға құқылы. Ал енді оқырманның негізгі міндеттеріне тоқталайық. Кітаптар мен басқа да ақпарат көздеріне және кітапхана мүлкіне ұқыппен қарауға, кітапханадан алған басылымдарды белгіленген мерзімде қайтаруға міндетті. Келесі кезекте театр әдебіне тоқталайық. Театрға барғанда ұқыпты, жинақы, таза киіну керек. Қойылым басталғанға дейін шамамен 15-20 минут ерте баруға тырысыңдар. Орындарыңа отыратын кезде отырған көрерменге теріс қарап өтпеу керек. Театрға барарда осындай ережелерді естен шығармаңдар. Қойылым арасындағы үзіліс кезінде сырт киімдерін алатын уақытта адамдар тыныштық сақтап, ақырын сөйлесуі керек. Қойылым аяқталғаннан кейін көрермендер әртістерге қол соғып, гүл шоқтарын сыйлайды. Актерлер сахнадан кеткенде ғана залдан шығу керек. Суретке назар аударыңдар. Балалар кинотеатрда, театрда әдептілік сақтап тұр ма? Осы туралы айтып көріңдерші. Сұраққа дұрыс жауап бердіңдер деген ойдамын. Иә, қойылым кезінде ұялы телефонмен сөйлесуге, тіпті сыбырласуға да болмайды. Көрермендер залында тамақ жеу әбестік. Келесі, қоғамдық көліктерде жиі жүресіңдер ме? Жол жүргенде адамдар өздерін қалай ұстайды? Еске түсіріңдерші. Жақындап қалған көлікке жан-жағына қарамай жүгіруге болмайды. Бұл өте қауіпті. Ең алдымен көлік ішіндегі жолаушылардың шығуын күтіңдер. Сонан соң асықпай өздерің кіресіңдер. Көлікке кіргенде бірден бос орынға отыруға асықпаңдар. Үлкендерді, балалы әйелдерді көрсеңдер, орын беріңдер. Сондай-ақ ер азаматтың қыздарға орын бергені дұрыс. Көліктен ер адамдар бірінші түсіп, өзінің жолдасына немесе қарт кісілерге көмек көрсеткені абзал. Көлік ішінде қатты сөйлесуге, күлуге болмайды. Сыбырлап сөйлескен жөн. Ендеше балалар, бейне материалға назар аударыңдар. Балалар, бүгін біз мұражай ережелерімен танысамыз. Мұражайға сыртқы киіммен, немесе үлкен сөмкелермен, бас киіммен кіруге болмайды. Мұражайға билетсіз кіруге тыйым салынады. Қолға артық зат ұстап жүруге болмайды. Жәдігерлерді қолмен ұстауға тыйым салынады. Мұражайда телефонмен қатты сөйлесіп, басқа адамдарға кедергі жасамаңдар. Мұражай ішіне қоқыс тастауға және су немесе тамақ алып кіруге болмайды. Балалар, қоғамдық орында өздеріңді тәртіпті байсал ұстаңдар. Бұл мәдениеттіліктің белгісі. Балалар, бейне материалдан мұражайдағы әдептілік ережесін білдіңдер. Сабағымызды жалғастырайық. Көшеде, қоғамдық орындарда бөгде адамдарға кедергі келтіруге болмайды. Мектепте, көшеде,
қоғамдық орындарда өзіңді ұстай білу өте маңызды. Үлкендерге, қарт адамдарға, сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандарға, бүлдіршіндерге қамқор болыңдар. Қоқыс тастамай, әдептілік сақтаңдар. Ендеше жағдаятты шешіп көрейік. Арман үйден асығы шығып, аялдамаға жүгірді. Жолда келе жатып, қолындағы сусынын байқаусызда жолаушы қыздың үстіне төгіп алды. Балалар, енді сендерге сұрақ. Арманның орнында болсаңдар, не істер едіңдер? Ойланып көріңдерші. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Қоғамдық көлікке асығып, жүгіріп кіруге болмайды. Арманның асығыстығы айналасындағы адамдарға ұнамауы мүмкін. Сондықтан Арманның жолаушы қыздан кешірім сұрап, қоғамдық көлікке асықпай кіргені дұрыс болады. Келесі, суретте қандай әдептілік ережесі сақталмаған? Ойланып көріңдерші. Иә, суретте бала басқа адамның затын рұқсатсыз алып жатыр. Біреудің затын рұқсатсыз алмаңдар, әдепті болыңдар. Келесі тапсырма. Адам кітапханаға барғанда өзін-өзі қалай ұстау керек? Қалай ойлайсыңдар? Балалар, ендеше сұрақтарға «иә» немесе «жоқ» деп жауап беріңдер. Кітапханада шу, музыка естіле ме? Жоқ, естілмейді. Қатты сөйлеп, күлуге, әңгімелесуге бола ма? Жоқ, болмайды. Сырт киіммен кітапханаға кіруге бола ма? Жоқ, сырт киіммен кітапханаға кіруге болмайды. Кітапхана ережесін сақтау керек пе? Иә, кітапхана ережесін сақтау керек. Рұқсатсыз кітапты алып кетуге бола ма? Жоқ, алып кетуге болмайды. Алған кітапты уақытында қайтару қажет пе? Иә, алған кітапты уақытында қайтару қажет. Кітапханада телефонның дыбысын өшіру керек пе? Иә, кітапханада телефонның дыбысын өшіру керек. Балалар, кітапханаға барғанда кітапхана ережесін естен шығармаңдар. Келесі тапсырма. Балалар, үзіліс кезінде сендер мектеп асханасына барып тамақтанасыңдар. Солай ғой. Ол жердегі тәртіп ережелерін білесіңдер ме? Еске түсіріп өтейін. Ең алдымен қолды жуу керек. Асханаға сырт киіммен кіруге болмайды. Ол жерге кезекті сақтап кіру қажет. Шулауға, айғайлап сөйлеуге тыйым салынады. Асхананың ішкі бөлмелеріне кіруге болмайды. Ыдыстар мен жиһаздарға ұқыпты қараған жөн. Сонымен қатар, асханада тазалық сақтап, тамақ ішкен үстелді жинап кету керек. Тамақтанып болғаннан кейін қолды жууды естен шығармаған жөн. Балалар, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта қоғамдық орындарда өзін-өзі ұстау ережелерін білдіңдер. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәтінмен жұмыс. Бүгінгі сабақта мәтіндік редакторда сөйлемдер теруді қарастырасың. Таңдалған мәтінді құжатқа қиып алуды, көшіруді және қоюды үйренесің. Мәтіндік редактор дегеніміз не? Мәтіндік редактордың мәтіндік құжат құруға, түзетуге,
өңдеуге және пішімдеуге, оны басып шығаруға мүмкіндік беретін бағдарлама екенін білеміз. Ал мәтіндік процессордың мүмкіндігі мәтіндік редактордан да күрделірек болып келеді. Microsoft Word мәтіндік процессорында мәтіндік жұмыс жасауды үйренейік. Ең алдымен Microsoft Word бағдарламасын іске қосу. Ол үшін іске қосу, барлық бағдарламалар және Microsoft Office, Microsoft Word командасын таңдаймыз. Келесі, Microsoft Word мәтіндік процессорында жазылған мәтіндерді сақтау үшін Office батырмасын басып, одан кейін ретінде сақтаймыз командасын орындауымыз қажет. Microsoft Word бағдарламасынан шығудың жолдары. Ол файл шығу командасын таңдау. Бағдарлама терезесінің оң жақ жоғары бұрышындағы жабу батырмасын басу. Alt F4 пернелер үйлесімін басу арқылы шығуға да болады. Біз WordPad мәтіндік редакторында мәтіндерді теру, түзету, пішімдеу, қиып алу мен көшіріп қоюды суреттермен жұмыс жасауды үйренген болатынбыз. Мәтіндік процессордың алмасу буфері, қаріп, абзац, топтары мәтіндік редакторға ұқсас болып келеді. Microsoft Word мәтіндік процессорында редакциялау тобында мәтіндер арасында түзетулер енгізуге болады. Енді осы топтарға жеке-жеке тоқталайық. Ең алдымен бірінші табу батырмасы. Бұл табу батырмасы мәтін арасындағы сөзді іздеуге мүмкіндік береді. Келесі орнын ауыстыру батырмасы. Орнын ауыстыру батырмасы сөзді тауып, сол сөзді басқа сөзбен ауыстыруға мүмкіндік береді. Келесі ерекшелеу батырмасы. Ерекшелеу батырмасы барлық мәтінді ерекшелеуге арналған. Сонымен қатар Ctrl плюс A пернелер үйлесімі арқылы да біз мәтінді ерекшелей аламыз. Орнын ауыстыру енді жеке-жеке тоқталып кететін болсақ, мысалы мәтінге назар аударайық. Мәтіндегі емдену деген сөзді е болу деген сөзге ауыстыру қажет. Алдымен емдену деген сөзді тауып аламыз. Орнын ауыстыру деген жерге е болу деп жазамыз. Одан кейін орнын ауыстыру батырмасын басамыз. Келесі мәтінді ерекшелеу. Мәтінді ерекшелеу үшін ерекшелеу батырмасын немесе пернелер үйлесіміндегі Ctrl және қосылған A пернесін басамыз. Мәтін теру ережесіне назар аударайық. Сөйлемнің бас әріппен жазу үшін перне тақтадан міндетті түрде Shift пернесін басып тұруымыз қажет. Келесі, егер де біз перне тақтадан бос орын батырмасын бассақ, сөздер арасына тек бір бос орын қойылады. Жаңа абзацқа өту үшін перне тақтадан Enter батырмасын басуымыз қажет. Енді Word мәтіндік процессорымен жұмыс жасап көрейік. Алдымен мәтінмен жұмыс жасау үшін бағдарламаны іске қосамыз. Іске қосу барлық бағдарламалар Microsoft Office, Microsoft Word бағдарламасын таңдаймыз. Ашылған терезеде біз мәтін жазуымыз қажет. Алдымен қаріп түрін таңдаймыз. Абзацты ортаға қоямыз. Мысалы, менің бос уақытым деп жазамыз. Мәтінді ерекшеледік, және де көлемін үлкейттік. Келесі перне тақтадан Enter батырмасын басып, келесі жолға түсеміз. Енді мәтінді жазып бастаймыз. Әр адам өзінің бос уақытын тиімді пайдаланғаны жөн. Мен бос уақытымда түрлі тәттілер пісіріп, отбасымды қуантамын.
Келесі сөйлем. Мен ол тәттілерді дайындау үшін алдын ала ғаламтордан көп деген мәзір түрлерін қарап салыстырамын. Мысалы, біздің жазған мәтін аяқталды, мәтінді ерекшелеп, абзацты шетінен қоямыз. Бірінші сөйлемге абзацты белгілейміз. Енді біз редакциялау топтарын қарастырамыз. Ең алдымен бірінші табу, мысалы, осы мәтіннен біз белгілі бір сөзді табуымыз қажет. Мысалы, мәзір. Мәзір деп жазып, интер батырмасын басатын болсақ, бізге мәзір сөзі шығады. Келесі редакциялау тобы орнын ауыстыру. Алдымен біз белгілі бір сөзді, өзімізге қажетті сөзді тауып белгілеп аламыз. Мысалы, салыстырамын деген сөзді біз орнын ауыстыруымыз қажет. Орнын ауыстыру, мысалы, салыстырамын деген сөз, біз оны қарастырамын деген сөзге ауыстырамыз. Жаздық және орнын ауыстыру батырмасын басамыз. Окей, батырмасын бастық. Көріп тұрғандарыңыздай, салыстырамын деген сөз, қарастырамын деген сөзге ауысты. Мәтіндік редактормен жұмыс жасап болғаннан кейін міндетті түрде сақтауымыз қажет. Ол үшін файл қалай сақтауымыз қажет, және де сақтайтын орынды белгілейміз, құжатқа атау береміз, және сақтау батырмасын басамыз. Міне қызық, Word мәтіндік процессордың кеңейтілімі док, онда жазылған мәлімет құжат деп аталады. Білгенге маржан, экранға назар аударсаңыздар, жылдам пернелер үйлесімін көруге болады. Ол бізде Ctrl+C көшіру, Ctrl+V қою, Ctrl+X қиып алу, Ctrl+Z болдырмау. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сендермен мәтіндік процессормен жұмыс жасауды үйрендік. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар. Төртінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы мәңгілік елдің болашағы. Шылаулар мен шылау тұлғалас қосымшалардың жазылуы. Бүгінгі сабақта мәтін мазмұны бойынша шешім табуға бағытталған сұрақтар құрастырасыңдар. Мәтіннің мазмұнына сүйеніп, тірек сөздер мен эссе жазасыңдар. Шылаулардың жазылуын білесіңдер. 31-ші жаттығу. Берілген мәтінді оқимыз. Тәрбие сағаты мәңгілік ел тақырыбында өтті. Оған бастауыш сынып оқушылары мен ұстаздар қатысты.
тәрбие сағатына атаналар мен еңбек ардагерлері арнайы шақырылды. Іс-шара мазмұнды да қызықты өтті. Оқушылар ән тақпақтарын айтып, би биледі. Әсіресе, кеш қонақтарының ой пікірі оқушыларға қатты әсер қалдырды. Мәңгілік ел мұратымыз, ата-бабаларымыздың діттегені де осы. Тіліміз, дініміз, тарихымыз, отанымыз, өз болмысымыз, салт-дәстүріміз, қонақ жайлылық, кең пейілділік, адалдық, ішкі тазалығымыз мәңгілік елдің басты белгісі, сипаты, деді Талғат ата. Мәңгілік ел атану үшін, соған лайық болу үшін бірлік керек. Күшіміз, әлеуетіміз бірлікте, деді ауыл ағасы Сәбит. Сол уақытта ақылды сөзді 60 рет қайталап айтқанның еш артықтығы жоқ деп, қолдап, өз ойын ашық айтқан бейбіт атаның сөзі де орынды болды. Аға ұрпақ пен кейінгі буын өкілдері ауыл көшесімен береке мен бірлікті аңғартқандай бірге келе жатты. Оқушылар, енді мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырайық. Ол үшін неге, неліктен деген сұрақтарды басшылыққа аламыз. Ал қандай сұрақтар болады деп ойлайсыңдар? Мәтін не туралы болды? Неге ата-аналар мен еңбек ардагерлері арнайы шақырылды? Неліктен мәңгілік ел мұратымыз дейді? Осы сұрақтарға пікірлеріңді өздерің білдіріңдер. Оқушылар, мәтіндегі соңғы сөйлемді көшіріп жазып, септік жалғаулы сөзбен шылауды асын сызамыз, және оны табамыз. Аға ұрпақ пен кейінгі буын өкілдері ауыл көшесімен береке мен бірлікті аңғартқандай бірге келе жатты. Енді осы сөйлемді көшіріп жазыңдар. Жазып болсақ, шылауларды табайық. Ол қай сөздер екен? Пен және мен. Ал енді осы шылау тұлғалас қосымша бар ма? Қай сөзде бар деп ойлайсыңдар? Ол көшесімен. Түбірі көше. Сі тәуелдік жалғауы үшінші жақ. Ал мен көмектес септігінің жалғауы екен. Олай болса балалар, шылауға ұқсас, шылау тұлғалас қосымшалар болады екен. Бірақ олардың жазылуында ерекшеліктер болады екен. Оқушылар, мәтінде кездескен кейбір сөздердің мағынасымен танысайық. Дит – мақсатты ой, көңіл, пікір дегенді білдіреді екен. Әлеует – шама, мөлшер, бір мақсатқа жұмсалатын құралдың, қордың, негіздің жиынтығы екен. Осы сөздерді дәптерлеріңе жазып алыңдар. Жазып болсақ, келесі тапсырманы орындайық. Оқушылар, бүгінгі біздің мәтінімізде кездескен қонақ жайлылық сөзінің жазылуын есте сақтаңдар. Және жазған кезде қатесіз жазуға тырысыңдар. Оқушылар, енді мәтін мазмұны бойынша берілген тірек сөздерді пайдаланып, эссе жазамыз. Алдымен тірек сөздерді оқып алайық. Мәңгілік ел. Ата-баба арманы, болу, мұратымыз, аға ұрпақ өкілдері, күш, бірлікте, тіл, салт-дәстүр, кейінгі буын, сақтау, болашақта. Олай болса уақыт кетті. Оқушылар, енді бір эссенің үлгісімен танысып көрейік. Мәңгілік ел болу ата-бабамыздың арманы.
байлығымыз да, бақытымыз да болған мәңгілік тәуелсіздігімізді көздің қарашығындай сақтай білуіміз керек. Тәуелсіздік аға ұрпақ өкілдері талай жыл арман еткен мақсат мұратымыз. Ол ана тілмен, салт дәстүрмен тығыз байланысты. Ана тілі тәуелсіздігіміздің беріктігінің нышаны. Татулық бейбіт елдің кілті. Отанымызда көп деген ұлт өкілі тұрады. Олар өз ара тату тәтті бірлікте өмір сүріп жатыр. Күш бірлікте деген сөз осының айғағы. Еліміздің ертеңімен болашағын сақтау кейінгі буынға аманат. Балалар, енді осы эссені жазып алыңдар. Жазып болсақ, келесі тапсырманы орындайық. 33-ші жаттығу. Өлеңді оқып, шылауларды табамыз. Гүлдер өссе далада, қуанады балара. Күлімдейді анада, шаттанады балада. Омарташы сақ тұрар, түнді қойып, күндізде. Гүлден шығар тәтті бал, еш қашанда гүлдізбе. Оқушылар, өлеңді көшеріп жазамыз. Жазып болсақ, өлеңдегі шылауларды тауып, астын сызыңдар. Олар да, де шылаулары екен. Сөзден бөлек жазылып тұр. Енді балалар, осы өлеңдегі қарамен жазылған сөздерге назар аударайық. Қандай ерекшелікті байқап тұрсыңдар? Далада және еш қашанда. Яғни далада деген қай септікте тұр? Ол жатыс септігінде тұр екен. Түбірі дала. Да жатыс септігінің жалғауы. Ал еш қашанда дегенде да бөлек жазылып тұр. Яғни балалар, шылаулар сөзден бөлек жазылып, ал жалғау бірге жазылып тұр екен. Олай болса ережемен танысайық. Қосымша сөзбен бірге жазылады. Шылау бөлек жазылады. Мысалы, бүгін барма. Бұл жерде барма деген болымсыздық етістігінің жұрнақ екен. Сөзбен бірге жазылып тұр. Қаламың барма. Ал бұл жердегі ма шылау екен. Ол сөзден бөлек жазылып тұр. Оқушылар, осы ережені есте сақтаңдар. 34-ші жаттығу. Оқушылар, өлең жолдарын оқып, жатқа жазыңдар. Алдымен өлеңді оқып алайық. Қыс па, мейлі жаз ба, жерді орынсыз қаз ба. Мейлің кейіп жүрсің бе, жұрт алдында күрсің бе. Енді жазамыз. Жаз болсақ, шылауларды тауып астын сызайық. Ол па, ба және бе шылаулары екен. Сөзден бөлік жазылып тұр. Оқушылар, сабақты қорытындылайық. Бүгінгі сабақта нені білдіңдер? Мәтін мазмұны бойынша шешім табуға бағытталған сұрақтар құрастырдыңдар. Мәтіннің мазмұнына сүйеніп, тірек сөздермен эссе жаздыңдар. Шылаулардың жазылуын білдіңдер. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Сабағымыздың тақырыбы менің туристік бағытым. Бүгінгі сабақта туристік бағытты жоспарлаудың мәнін білесіңдер. Қазақстан қалалары бойынша туристік бағыт құруды үйренесіңдер. Балалар, жаз мезгілі жақындап қалды.
еліміздің мәдениеті мен тарихы жөнінде көбірек білу үшін саяхаттағыларын келе ме? Неден бастауды, қайда баруды ойластырып жүрсіндер ме? Иә, оқушылар, алдымен туристік бағытты жоспарлаудан бастаған жөн. Ал сендер туристік бағытты қалай жоспарлау керек екенін білесіндер ме? Туристік бағытты жоспарлау үшін нені білу керек деп ойлайсыңдар? Иә, дұрыс айтасыңдар. Бағытты анықтап, саяхаттың мақсатын білу керек. Сонымен қатар, қандай көлік түрімен барып, шамамен қанша ақша жұмсайтынымызды алдын ала есептеп алуымыз керек. Уақытты белгілеуді де ұмытпаған жөн. Алдымен қайдан бастайтынымызды және соңғы нүктемізді анықтаймыз. Карта бойынша барғымыз келетін жерлерді белгілейміз. Өзімізге қызық болатын орындарды нақтылаймыз. Оны тек туристтің өзі ғана емес, туристік фирма өкілдері де белгілеп бере алады. Олар туристерге қызмет көрсетеді. Мысалы, көлікпен қамтамасыз етіп, жол көрсетуші қызмет көрсетеді. Туристік бағытпен жүрген кезде, жол жөнекей тарихи және табиғи ескерткіштерді көруге болады. Еліміздегі тарихи жерлерге саяхаттайық. Сәулет өнерінің озық үлгілерімен таныс болу үшін суретке қараңдар. Түркістанда түркі халықтарының, соның ішінде қазақ халқының байырғы мәдениетінің тарихында айрықша орны бар тұлға Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бар. Кесене орта ғасыр сәулет өнерінің үздік туындысы. 14-ші ғасырдың соңында тұрғызылған. Қабырғасы мен күмбездегі айшықтары таң қалдырады. Орталық залында 2 тонналық тайқазан орналастырылған. Оқушылар, ендеше бейнематериалды көрейік. Ертеде Түркістанды тұран дескен, тұранда ер түрігім туып өскен, тұранның тағдыры бар толқымалы басынан көп тамаша күндер көшкен. Ақиық ақын Мағжан Жұмабаевтың бұл жыр жолдарындағы тұран ұғымы түгел түркіні ұйыстыратын ұран. Өйткені оның географиялық ауқымалы Балқаннан Тынық мұхитына, Орал тауынан таяу шығысқа дейінгі ұланғайыр ұлы дала. Ал енді осы тұрғыдан ой тоқтатқанда Түркістанның облыс ретінде орнығуы тарихи қадам болып танылады. Түркістан дегенде ең алдымен еске түсетіні Қожа Ахмет Яссауи. 12-ші ғасырда өмір сүрген ойшыл, әкесі Ибрахим мен анасы Қарашаштың зираттары орналасқан Сайрам топырағында дүниеге келіпті. Ол заманда Сайрам Испиджаб деп аталатын діни ғұламалардың қаласы саналған. Қожа Ахмет Яссауидің білімге деген қызығушылығын осы фактор оятса керекті. Ел аузындағы аңыздарда айтылатындай, Ибрахим ата мен Қарашаш ана бұл дүниемен қоштасар алдында кенен ғылымға кеулеп кірген кен жолдары Ахметті түйеге отырғызып, осы түйе қайда барып шөксе, сол жерді мекен еттеп шығарып салған. Содан түйе Яссы қаласында, яғни бүгінгі Түркістанда шөгіпті десе. Міне сол уақыттан бастап Қожа Ахмет Яссауидің өмірі осы өлкемен біте қайнасқан. Мұсылмандықтың тұтқасын берік ұстаған Қожа Ахмет Яссауиді 12-ші ғасырдан бергі адамзаттың бағалауы айрықша. Оған айғақ боларлық ақпарат мол, солардың біреге атақты Әмір Темірдің ғұламаның құрметіне кесене салдыруы. Археологиялық кешеннің құрылысы 1398 жылы басталған. Ғимараттың жобасын жасап, өлшемдерін анықтау үшін Әмір Темірдің өзі қадағалаған. Ол 1405 жылы өмірден озар, содан кейін кесенені салу жұмыстары тоқтаған дейді. Бұл деректі осы күнге дейін сақталған қабырғадағы құрылыс ағаштарының қалдықтары растап тұрғандай. Түркістан 14-18 ғасырлар аралығында Қазақ хандығының астанасы болған. Сол кезде хан ордасы осы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде орналасыпты. Ғимараттың ішінде үлкен және кіші ақсарай бар. Олар салтанатты бөлмелер саналған. Онда ұлы даланың ұлықтары кеңес құрған және елдестірмекке келген елшілермен кездесулер өткен. Бұдан басқа мешіт, кітапхана және жаңа туған сәбиді дәріптейтін шілдехана бөлмесі бар. Кесене жалпы 30 бөлмеден тұрады. Арыстанбап 12-ші ғасырда Отырар қаласының маңында қайтыс болып, сонда жерленіпті деген әңгіме бар. Шамасы оның бірінші кесенесі сол кезде бой көтерген сияқты. Ал 14-ші ғасырда Әмір Темір Арыстанбап кесенесін тұрғызады. Әрине, қасиетті сағана бірнеше рет күрделі жөндеуден өткен, соңғы рет 1971 жылы қайта қалпына келтірілген.
Бүгінгі мазар мен әмір темір салдырған бұрынғы мазардың айырмасы көп. Осы уақытқа дейін өзінің бастапқы түрін сақтаған жалғыз нәрсе айуанның ой өрнекпен қашалған үш бағанасы. Оның екеуі кесенеде, біреуі Алматы музейінде тұр. Кесенеге қайта оралайық. Қазір ғимарат қандай? Жоспар бойынша ғимарат қасбетінің бойымен созыла соғылған және екі бөліктен тұрады. Солтүстігі кесене, оңтүстігі мешіт. Ел жұрттың айтуынша, бұл су әсіресе асқазан ішек жолдарының ауруын емдеуге пайдалы екен. Көпшілік құдық суын ішіп қана қоймай, ыдыс аяғын толтырып үйіне алып кетеді. Сақ болыңыз, жергілікті тұрғындардың сөзінше, егер сіз келгенде судың астында қап-қара бірдеңе тұнып тұрса, оны ішпеу керек. Балалар, бейне материалдан Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі мен Арыстанбаб кесенесі туралы білдіңдер. Сендерге ұнады деген ойдамын. Саяхатымызды жалғастырайық. Маңғыстау түбегіндегі Бекет ата жерасты мешітіне баруға болады. Бекет ата ерекше дарын иесі. Ол елді мекендерде мешіт салған. Бекет атаның жерасты мешіті 4 бөлмеден тұрады. Барлық бөлмесі 3-4 қанат киіз үйге ұқсайды. Бірақ көлемі жағынан әртүрлі. Бұл қасиетті орындар тарихи және мәдени ескерткіштер. Олар өткен ғасырлардан сыр шертіп, бізді тарихымызбен байланыстырып тұр. Отанымыздың оңтүстік бөлігін араласаңдар, жолда кездескен ғимараттардың көбі тарихи ескерткіштер екенін білесіңдер. Олар мемлекет тарапынан қорғауға алынған. Балалар, кестеге назар аударайық. Қазақстан жеріндегі тарихи және мәдени ескерткіштер. Бағытымыз Алматыдан Түркістанға дейін. Ол жерлерден нені көреміз? Таразда Айша Бибі және Қарахан кесенесі. Түркістанда Қожа Ахмет Яссауидің Арыстанбабтың кесенесін көруге болады. Келесі жүретін күніміз 3 күн. Ал шығындар көлік, саяхат, азық-түлік және тынығатын орын. Балалар, өздеріңді Нұр-Сұлтан қаласына алғаш рет келген адамдарға жол көрсетуші ретінде елестетіп көріңдерші. Сендер оларды Нұр-Сұлтан қаласының қандай көрікті жерлеріне апаратын едіңдер? Біздің бағытымыз Нұр-Сұлтан қаласы. Енді мақсатымызды анықтайық. Мақсатымыз Нұр-Сұлтан қаласының көрікті жерлерімен танысу. Нұр-Сұлтан еліміздің ерекше қаласы. Қалада 5 километр 500 метрге созылған 1000 жылдық жаяу жүргіншілер аллеясы бар. Ол тәуелсіздік монументінен басталып, хан шатыр, сауда ойын-сауық кешеніне дейін созылады. Елордамызда бұдан да басқа көрікті жерлер жетерлік. Ал енді Алматы қаласынан Нұр-Сұлтан қаласындағы табиғи көрікті жерлерге дейінгі бағытты жоспарлайық. Қазақстан жеріндегі табиғи көрікті орындар. Бағытымыз Алматыдан Нұр-Сұлтан қаласына дейін. Нені көреміз? Нұр-Сұлтан қаласы арқылы барып, Бурабай көлін, Жұмбақтасты, Оқжетпесті көруге болады. Жүретін күніміз 2 күн. Ал кететін шығындар көлік, азық-түлік, саяхат, тынығатын орын. Балалар, сабағымызды қорытындылайық. Туристік бағытты жоспарлаудың мәнін біліп, Қазақстан қалалары бойынша туристік бағыт құруды үйрендіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – болашақ компьютерлер. Бүгінгі сабақта компьютерлік және мобильді технологиялардың ескіруі ғылыми-техникалық прогресспен байланысты екенін түсінесің. Алдымен дербес компьютердің не екенін есімізге түсіріп алайық. Компьютер ағылшынша компьютер есептегіш – AM, яғни электрондық есептеуіш машина. Есептеулерді жүргізуге және
ақпаратты алдын ала белгіленген алгоритм бойынша қабылдау, қайта өңдеу, сақтау және нәтиже шығару үшін арналған машина. Компьютердің дербес деп аталу себебі онымен бір адам ғана жұмыс істейді. Және қолданушы ақпаратпен жұмыс барысында енгізу және шығару құрылғыларын пайдаланады. Қалай ойлайсың? Бұрын компьютер болмаған кезде біз мәтінді қалай жаздық? Мәтін жазу үшін жазу машинасы қолданылған. Кейін ғылыми техникалық құралдар дамып, заманауи компьютерлер, құрылғылар шығарыла бастады. Келесі, бұрынғы заманғы есептеу құралдарына назар аударайық. Мысалы, бірінші, ресейлік шоттар. Бұл шот абак, яғни ежелгі римде қолданылған. Келесі, механикалық есептеу машинасы. Бұл неміс арифмометрі. Бұл орта ғасырда пайдаланылған есептеу құралы. Енді төмендегі суреттерге тиісті сөздерді қояйық. Бірінші сурет мысалы компьютер, екінші сурет робот, үшінші сурет бұл бізде ұялы телефон. Қазір біз мобильді технологияларды өзімізде қолданып жүрміз. Технологиялар өмірімізге қажетті ең негізгі құралға айналды. Себебі түрлі мобильді қосымшалар кеңінен таралып қолданысқа енгізілді. Мысалы, жол карталары, коммуналдық қызметті төлеу, білім саласындағы түрлі қосымшалар, интерактивті байланыстар тағы басқа ұялы телефондар арқылы жүргізіледі. Сіздер көріп тұрған суретте ұялы телефондардың дамуы көрсетілген. Келесі мультимедиа құрылғылары. Ол бізде CD, DVD, диск жетегі, видеокарта, дыбыстық карта, дыбыс колонкалары, құлаққап, микрофон, джойстик, виртуалды нақтылық дулығасы. Келесі қазіргі заманғы сандық техника. Ол бізде ноутбук, қалталық компьютер, MP3 плеер, электрондық жазба кітапшасы, мультимедиалық проектор, сандық фотоаппарат, сандық видеокамера және GPS навигатор жатады. Енді енгізу құрылғыларына назар аударайық. Ол бізде геймпад, тінтуір, веб-камера, сканер, пернетақта және микрофон. Шығару құрылғыларына назар аударайық. Ол бізде принтер, монитор, проектор, құлаққап және дыбыс колонкалары. Қазіргі кезде автоматтандырылған адамның қажетіне еңбек етуге бағытталған күрделі құрылғылар ол бізде роботтар. Тұрмыстағы көптеген қызметтерді атқаратын, қадағалайтын, адамдарға көмекші, сәбилердің көңілін аулайтын тағы басқа бұл роботтар жасалды. Ғылыми техникалық жетістіктер нәтижесінде компьютерлік және мобильді технологиялар үнемі жаңарып отырады. Осылайша ғалымдар заманауи құрылғылардың күнбе-күн дамуына үлестерін қосуда. Қазіргі кезде компьютерлер ақпараттарды дыбыс арқылы танып білу, дыбыстарды өңдеу қабілетіне ие болады. Көбінесе сенсорлық экранмен, панельдермен жабдықталады. Компьютерлер ғалымдардың айтуынша бірнеше бағытта дамып жатыр. Атап айтсақ, молекулалық компьютерлер, биокомпьютерлер, оптикалық және кванттық компьютерлер. Енді осы компьютерлерге жеке-жеке тоқталып көрейік. Биокомпьютерлер. Тірі организм ретінде жұмыс істейтін компьютер. Биокомпьютерлер қолданатын құрылғылар
Тір организмның ең кішкентай бөлігі саналатын жасушаға негізделеді деген болжам бар. Келесі молекулалық компьютер. Хьюлетт-Паккард және Калифорния университетінің ғалымдары Лос-Анджелес молекулаларын бар кейден екінші күйге қалай ауыстыру керектігін үйренді. Осы жаңалық компьютердің жадын бірнеше есе арттыруға мүмкіндік береді деп күтілуде. Келесі кванттық компьютерлер. Қазіргі компьютерлер ақпаратты тасымалдаушы ретінде электрондарды пайдаланады. Келесі кванттық компьютерлерде ақпаратты тасымалдаушы ретінде фотондар қолданылуы мүмкін. Фотон жарықтың ең кішкентай бөлігі. Ол компьютердің жылдамдығын жүздеген есе арттыруға мүмкіндік береді. Білгенге маржан. Қазіргі жаһандану дәуірінде Жапония халқы роботты технология бойынша әлемде көш бастап тұр. Тіпті Жапонияның кез келген компаниясында кемінде 4-5 роботтан болады екен. Осыдан 10 шақты жыл бұрын роботтар тек белгілі бір қызметтерді атқарса, қазіргі күндегі роботтар сабақ оқытады, ас даярлайды және әртүрлі музыкалық аспаптарда ойнай алады. Болашақтың роботтары үй шаруаларына көмектесіп, адамдарға кез келген мәселе бойынша кеңестер беретін болады. Міне қызық, әлемде ең алғаш ноутбук жасау идеясын 1968 жылы Ксерекс фирмасы зертханасының басшысы Алан Кей ұсынды. Кей ноутбукты кітапқа ұқсас жазық экранды етіп, сымсыз желі арқылы жасауды ұсынған болатын. Алан Кей кейінірек блокнот көмегімен тең келетін, желіге сымсыз қосылуға болатын, шағын экранмен жабдықталған және тасымалдауға жеңіл есептеуіш машинасын құрды. Ноутбуктардың ерекшелігі салмағы жеңіл, көлемі шағын. Ноутбук сапарға, демалыс орнына, алыс аймаққа алып жүруге қолайлы. Келесі тапсырма суретте көрсетілген құрылғылар бойынша қанша компьютер жиынтығын жинауға болады. Бұл жерде 3 компьютердің жиынтығын жинауға болады. Келесі ребусты бірге шешейік. Суреттерге назар аударыңыздар. Бірінші суретте кеме. Кеме сөзінің соңынан үш әріпті аламыз. Келесі суретте доп. Доп сөзінің басынан бір әріпті, соңынан бір әріпті аламыз. Келесі суретте мата. Мата сөзінің соңынан үш әріпті аламыз. Келесі суретте парақ. Парақ сөзінің соңынан төрт әріпті аламыз. Және жіңішкелік белгісін және де U әріпін жалғаймыз. Келесі сурет терезе. Терезе сөзінің соңынан 4 әріпті аламыз. Келесі суретте цирк. Цирк сөзінің басынан 2 әріпті, соңынан 1 әріпті аламыз. Сонда шығатын сөз компьютер. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сендермен компьютерлер мен мобильді технологиялардың ескіруі ғылыми техникалық прогреспен байланысты екенін түсіндік. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар. Бесінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, ағылшын тілі, информатика және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме оқушылар,
Бүгін сарматтардың қоғамдық құрылысы мен шаруашылық өмірі тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта сарматтардың археологиялық ескерткіштерін салыстырасыздар, және олардың қолданбалы өнер ерекшеліктерін сипаттайсыздар. Өткен сабақта біз сіздермен сарматтардың қоныстанған аумағын анықтап, олардың тұрмыс тіршілігі мен шаруашылығына тоқталған болатынбыз. Сарматтар өз заманында Еуразия құрлығында маңызды рөл атқарды. Олар біздің заманымызға дейін екінші ғасырда Қазақстанның батыс аймағын мекендеген болатын. Сарматтар туралы мәліметтерді Геродоттың тарих атты еңбегінен кездестіреміз. Онда сарматтар Еділ және Дон өзенінің аралығын мекендеген делінген. Сарматтар туралы алғашқы деректерді Геродоттың еңбегінде кездестіреміз. Онда сарматтар Еділ және Дон өзендерінің аралығын мекендеген делінген. Кейін олар солтүстік Кавказ бен Қара теңіздің солтүстік аймағын қоныстанады. Сөйтіп сарматтар Жайық, Жем өзендері, Тобыл және солтүстік Каспийден Мұғалжар тауы және Дон өзеніне дейінгі кең аумақты иеленген екен. Сарматтардың негізгі шаруашылығы көшпелі мал шаруашылығы болды. Өзен жағасын қоныстанған сарматтар егіншілікпен де айналысты. Және аңшылық олардың қосымша шаруашылық түрі болды. Сарматтарда қолөнер де жақсы дамыған. Сарматтар қоғамы әскери демократия негізінде қалыптасты. Басты ерекшелігі әйелдер ерлермен тең құқылы болды. Және сармат әйелдері жасақ құрамында болған. Енді балалар, сарматтардың Қазақстан аумағындағы қандай археологиялық ескерткіштері қалған екен бейне жазбаға назар аударайық. Сарматтардың археологиялық ескерткіштері Жем, Жайық, Елек өзендерінің жағалауында орналасқан. Ең маңызды ескерткіштері Бесоба, Сынтас, Арал төбе қорымдары. Ерекше жәдігер саналатын сармат алтын адамына тоқталып өтейік. Атырау облысындағы Аралтөбе обасынан табылған сармат көсемі мен әйелі ерекше құрметпен жерленген. Сармат көсемінің сырт киімі, қару-жарағы, қорамсағы және асатаяғы алтын мен зерленген. Көсемнің киімі асыл бұйымдармен, алтын әшекейлермен безендірілген. Ал сармат әйелінің киімдерінің жиектері түрлі моншақ әшекейлермен безендірілген. Олар алтын сырға, сақина, алқа мен білезіктер таққан. Сарматтарда зергерлік өнердің жақсы дамығанын обалардан табылған осындай әшекей бұйымдар дәлелдей алады. Сармат өнерінде аңдық стиль мен полихромдық стиль қатар көрініс тапқан. Сарматтардың археологиялық ескерткіштері Батыс Қазақстан аумағында көп кездеседі. Әсіресе Жайық, Жем, Елек өзендерінің бойында орналасқан. Ескерткіштердің басым көпшілігі оба қабірлері болып табылады. Атап айтсақ, Ақтөбе облысындағы Бесоба, Елек өзенінің бойындағы Сынтас қорымы және Атырау облысы Жем өзенінің сол жағында орналасқан Аралтөбе және Үстірттегі Бәйте терең қорымдарын жатқызамыз. Үстірттің археологиялық ескерткіштері Бәйте мен тереңдегі қазба жұмыстары кезінде адам қабірлерімен бірге құрбандық шалуға арналған орындар мен ғибадатхана орындары табылған. Ғибадатхана дегеніміз Құдайға құлшылық ететін діни рәсімдер мен парыздар атқарылатын ғимараттардың жалпы атауы. Табылған ғибадатханалардың ішіне тас төселіп, дөңгелек дуалдар мен құрбандық шалуға арналған тас үстелдер қойылған. Сондай ақ айналасына адам бейнесіне келетін діңгек тастар орнатылған. Сондай ақ ғибадатханалардың ішінен от жағылған орындардың қалдықтары да табылған. Сарматтардың ең маңызды ескерткіштері Бесоба, Сынтас, Аралтөбе болып табылады. Бұл ескерткіштер сарматтар қоғамында әлеуметтік
теңсіздік болғанын дәлелдеді. Оны адаммен бірге көмілген заттардан, обалардың сыртқы пішіні мен топырақ үйінділерінің көлемінен байқауға болады. Ру басыларына ескерткіш ретінде алып обалар тұрғызылған екен. Үлкен обаларда көбінесе тайпа көсемдері жерленсе, орташа обада белгілі жауынгерлер, ал кіші обада қарапайым қауым мүшелері жерленген екен. Ақтөбе облысынан табылған бес оба қорымында сарматтардың абыз әйелдері жерленген. Қабірге екі әйел шалқасынан жатқызылып, басы оңтүстік батысқа қаратылған. Оба бүренелерден салынып, үстіне шөп, тал қойып, одан кейін топырақпен көмілген екен. Сондай ақ обаларда діни рәсімдерге арналған жасыл және қызыл түсті бояулары бар құрбандық шалуға арналған үстел, қола айна және алтыннан жасалған түрлі әшекей бұйымдар, моншақ, сырғалар, білезіктер табылды. Сынтас қорымы Елек өзенінің жағалауында орналасқан. Бұл қорымда үш сармат сарбазы жерленген. Екеуі қатардағы жауынгер болса, біреуі әскер басына ұқсайды. Обадан темір қанжарлар, қола жебе ұштары, ауыздықтар, қыш ыдыстар және сайғақ пен тау ешкінің суреті салынған сүйек қасықтар табылды. Аралтөбе үш қорғаннан тұратын қорым. Ол Атырау облысы Жем өзенінің сол жағалауында орналасқан. Қорымды белгілі археолог Зейнолла Самашев бастаған экспедиция ашқан болатын. Үшінші қорғанды қазу барысында сарматтың көсемі және оның әйелі мен екі арғымағы жерленген екен. Обадан түрлі заттар көп табылды. Атап айтсақ, жүзге жуық жебе салынған қорамсақ және қыш ыдыстар, сондай ақ темір, қанжар мен қылыш табылған екен. Алтын адамның киімі, қолданған бұйымдарының барлығы алтыннан әшекеленіп көмкерілген. Аралтөбеден табылған сармат адамы қазақстандық екінші алтын адам болып есептеледі. Оның уақыты біздің заманымызға дейін екінші ғасыр және біздің заманымыздың бірінші ғасырына жатады. Сондай ақ осы аймақтан табылған ғибадатханалардан әктастан жасалған тас мүсіндерде табылған болатын. Енді балалар сарматтардың өнеріне тоқталайық. Обалардан табылған әртүрлі әшекей бұйымдар сарматтарда зергерлік өнердің дамығандығын көрсетеді. Сондай ақ темірден жасалған қару-жарақтар, ат әбзелдері және түрлі металл бұйымдар ұсталық кәсіптің дамығандығын көрсетеді. Сарматтар күнделікті қолданылатын ыдыс-аяқтарды былғарыдан, қыштан жасаған. Сарматтардың өнерінде аң стилі мен полихромдық стиль кең таралды. Олар киімдерін алтынмен апталған әшекей бұйымдармен безендірген. Зерлеу, тастармен безендіру, жалату әдістерін меңгерген. Сармат әйелдері сақина, білезік, тәті, алтын таналар, қапсырмалар мен тоғаларды қолданған. Ақық, агат, тау хрусталі, халцедоннан моншақтар жасаған. Осылайша балалар сарматтардың өнері стильдік ерекшеліктермен сақ мәдениетін жалғастырған екен. Енді балалар сабағымызды қорытындылау үшін тапсырма бөліміне көшейік. Алғашқы тапсырмаға назар аударыңыздар. Бес оба, Сынтас, Аралтөбе обаларында кімдер жерленгенін анықтаңыздар. Өте жақсы балалар, енді дұрыс жауапқа назар аударайық. Сарматтардың белгілі ескерткіштері Бесоба, Сынтас, Аралтөбе болып табылады. Бесоба қорымынан абыз әйелдер жерленген екен. Ал Сынтас қорымында үш сармат сарбазының мәйіті табылды. Ал Аралтөбе қорымынан сармат көсемі, оның әйелі және екі арғымағы жерленген болатын. Өте жақсы, тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деп ойлаймын. Енді келесі тапсырмаға көшейік.
неліктен Аралтөбе қорымнан табылған адамды Сармат көсемі деп атайды? Дәлел келтіріңіздер. Дұр жауапқа назардары аударайық. Аралтөбе қорымнан табылған алтын адам Сармат көсемі. Себебі, бірінші дәлел ерекше құрметпен жерленген. Екінші, Сармат көсемінің сырт киімі, шашпауы, қару-жарағы, қорамсағы алтынмен зерленген екен. Ал үшінші дәлел самұрық бейнеленген аса таяғы да алтынмен безендірілген. Енді үшінші тапсырмаға көшейік. Төмендегі жәдігерлер негізінде Сармат өнерін сипаттаңыздар. Енді дұрыс жауаппен өздеріңіздің жауаптарыңызды сәйкестендіріңіздер. Сармат обаларынан табылған әшекей бұйымдар сарматтарда зергерлік өнердің жақсы дамығандығын көрсетеді. Ал темірден жасалған қару-жарақтар, ат әбзелдері, тағы басқа метал бұйымдар ұсталық кәсіптің дамығандығын дәлелдейді. Өнерде аң стилі полихромдық стиль қатар көрініс тапты. Олар киімдерін алтынмен әшекелеген. Сармат әйелдері сақина, білезік, тәті, алтын қапсырмалар мен тоғаларды пайдаланды. Сонымен қатар әр түрлі асыл тастардан моншақтар жасаған. Сармат өнері өзінің стилді ерекшеліктермен сақ мәдениетін жалғастырды. Өте жақсы тапсырманы ойдағыдай орындадыңыздар деп ойлаймын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сарматтардың қоғамдық құрылысы мен шаруашылық өмірі тақырыбында сіздер сарматтардың археологиялық ескерткіштерін салыстырдыңыздар және олардың қолданбалы өнер ерекшеліктерін сипаттадыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы статистикалық деректерді көрсету тәсілдері. Бүгінгі сабақта сіз кесте немесе диаграмма түрінде берілген статистикалық ақпаратты алуды үйренесіз. Алдымен балар еске түсіріп алайық. Диаграмма дегеніміз не еді? Қандай да бір шаманың мәндерін салыстыру үшін және оның өзгерістерін бақылау үшін диаграммалар пайдаланылады. Диаграммада геометриялық кескіндеулер пайдаланылып, шамалардың ара қатынасы көрсетіледі. Ал енді диаграмманың түрлерін еске түсірейік. Неге болар? Ең бірінші ол дөңгелек түріндегі диаграмма. Одан кейін келесі суретте біз бағанды диаграмманы көріп тұрмыз. Және үшінші бұл жерде сызықтық диаграмманың түрі. Ал енді болар, әр диаграмманың түріне тоқтала кетейік. Бағанды диаграмма. Берілген шаманың статистикалық деректерін көрнекті түрде кескіндеу үшін және оның өзгерістерін бақылау үшін бағанды диаграмма пайдаланылады. Келесі – сызықтық диаграмма. Статистикада сызықтық диаграмма бір немесе бірнеше шама мәндерінің өзгерістерін салыстыру үшін пайдаланылады. Келесі болар – диаграмманың түрі – дөңгелек диаграмма. Дөңгелек диаграмма – толық бір шаманы, яғни 100% құрамды бөліктерге бөліп, сол бөліктерді салыстыра кескіндеу үшін қажет. Ал енді балар, бүгінгі тақырыбымызға да келіп жеттік. Статистика. Статистика – ақпараттық деректерді қабылдауды, өңдеуді және анализді зерттейтін математиканың саласы. Енді балар, статистикаға байланысты тапсырма орындап көрейік. Мінекей, өткен сабақта өткен, біздің экранымызда бағанды диаграмманы көріп тұрмыз. Олай болса, осы диаграммаға байланысты кейбір сұрақтарға жауап беріп көрейік. Жер көлемі бойынша қай мемлекет бірінші?
Демек, балар, біз осы диаграммадағы ақпараттарды оқи білуіміз керек екен. Мысалы, қараңыздар, диаграмма бойынша біз қараймыз, ең биік болып тұрған баған қайсы? Әрине, ол мына ең бірінші тұрған баған, е? Оны мына тігінен тұрған сызық бойынша қарайтын болсақ, ең биік, яғни ең жер көлемі бойынша үлкен болып тұрған осы. Демек, бұл сұрақтың жауабы жер көлемі бойынша ең көп жерді алатын ол Ресейдің аймағы екен. Жақсы. Келесі сұрақ. Жер көлемі бойынша Қазақстан нешінші орын алады? Әрине, бұл жерде біз бірден диаграммадан Қазақстанның бағанын табамыз, е? Және бұл жерде қарайтын болсақ, бұл жерде нақты 9-шы орынға сәйкес келеді екен. Демек, бұлар осы диаграммада реті бойынша Қазақстанның мына бағанының биіктігі 9-шы орында тұр. Келесі сұрақ. Жер көлемі бойынша қай мемлекет ең соңғы? Енді бұл жерде оңай, е? Біз ең басында ең ірі аймақты алып тұрған мына мемлекет табатын болсақ, енді бағаны ең төмен болып тұрған бағаны іздейміз, е? Неке ол? Алжир болады екен. Жазып қояйық. Жауабы Алжир мемлекеті. Келесі сұрақ. Мына тұжырым дұрыс па? Жер көлемі бойынша Аргентина Канададан үлкен дейді. Бұл ақпаратты да диаграммадан табайық болар. Неке? Канаданың бағаны табамыз және Аргентинаны табамыз, е? Не, Аргентина Канададан әлде қайда кіші болып тұр. Демек, балар, Аргентина Канададан үлкен деген тұжырым қате екен. Жақсы. Жазып қояйық. Келесі тапсырма. Жалғастырамыз, балар. Мына тұжырым дұрыс па? Қоспаның ең көп бөлігі қалай дейді. Енді бұны дөңгелек диаграммадан қарап дәлдеп көрейік, е? Дұрыс па, дұрыс емес пе? Мінекей, көгілдір түсті 15% болып тұрған бұл қоспадағы мыстың үлесі. Ал мына сұр түсті 25% ол күміс екен. Және ең көп бөлікті алып тұрған ол 60%, яғни қалай екен. Олай болса, мына жерде қоспаның ең көп бөлігі қалай деген шынымен де дұрыс екен, е? Ең көп бөлікті алып тұр 60%. Жазып қояйық, бұл тұжырымдама дұрыс. Келесі сұрақ, балар. Егер қоспаның массасы 20 кг болса, мыстың салмағын анықтаңыз. Неге, балар? Демек, мына барлық қоспа бізде 20 кг-ды береді екен. Енді оның ішіндегі мысты анықтау үшін біз қараймыз, е? Мына көгілдір түсті мыс 15%-ті құрап тұр. Біз білеміз, е? Кез келген санның процентін анықтау үшін біз осы процентті бөлшекке айналдырып аламыз да, берілген санды осы бөлшекке көбейтеміз. 15% дегеніміз 0,115, олай болса екеуінің көбейтінісі 3 кг. Демек, осы қоспаның ішіндегі мына мыстың салмағы 3 кг-ды құрайды екен. Келесі сұрақ. Мыстың салмағы қалайының салмағынан қанша есе кіші? Олай болса, балар, біз мына барлық қоспаның 20 кг екенін білеміз, және оның ішінде мына қалайы 60%-ті құрап тұр. Демек, бірінші қалайының массасын тауып алайық, балар. 20-ны 0,16-ға көбейтеміз, себебі 60% дегеніміз 0,16, олай болса, мына қалайының салмағы 12 кг екен. Ал мысты біз тапқан болатынбыз, е? Ол 3 кг. Демек, енді осы екеуінің арасындағы байланыс табу үшін біз 12-ні 3-ке бөлеміз, сонда 4 шығады. Демек, балар, біздің сұрағымыздың жауабы мына мыстың салмағы қалайының салмағынан 4 есе кіші екен. Келесі тапсырма. Төмендегі сұрақтарға жауап берейік. Неге, балар, бізде тағы да бағанды диаграмма берілген. Осы диаграмманы қолданайық. Математикадан бақылау жұмысынан қанша оқушы 5-ке орындаған? Бұл жерде қарайық, балар. Неге, мына көлденең сызық бойынша бізде балалардың алған бағаларының түрі тұр, мысалы 5-тік баға, 4-тік баға, 3-тік баға деген сияқты. Ал мына тігінен балалардың саны көрсетілген. Олай болса, қараймыз, 5-тік бағаны алған 10 бала бар екен. Жазып қояйық. Неге, 10 оқушы. Келесі сұрақ. Математикадан бақылау жұмысынан қанша оқушы 3-ке орындаған? Табайық, е? Мінекей, бағандардың ішінде 3-тік баға мінекей соңғы болып тұр. Және оны мына тігінен қарайтын болсақ, ол 2 мен 4-тің ортасында. Демек, 2 мен 4-тің арасы 3 қой, е? Демек, 3 оқушы бақылаудан 3 алған екен. Келесі сұрақ. Оқушылардың қанша бөлігі бақылау жұмысынан 5 және 4 деген баға алған? Бұл жерде қарайық, балар. 10 және 17. Бұл жердегі балар 10 деп тұрғанымыз бақылаудан 5 алған балар,
және 17 дегеніміз 4-тік балға алған оқушылар. Олай болса, балар 5 және 4 алған оқушылардың жалпы саны 27 оқушы екен. Жазып қояйық, 5 және 4 алған оқушылар. Енді балар осы диаграммаға қарап, біз тағы да мұндай тұжырым жасай аламыз. 27 мен 3-тің қосындысы дегеніміз 27, 4 пен 5 алған оқушылар, және 3 дегеніміз ол 3-тік баға алған оқушылар. Демек, сыныпта барлығы 30 оқушы бар екен. Келесі сұрақ. Түлкі мен қоянның қайсысы жылдам? Мына бағанды диаграммамызға қарайық. Бірінші тазы ит тұр, одан кейін түлкі және қоян. Ал тігінен осы әр жануардың сәйкесінше жылдамдығын табуға болады. Ал қарайық болар. Түлкінің жылдамдығы неке 10 метр секунд, және қоянның жылдамдығы 14 метр секунд. Демек, қоян түлкіден жылдам екен, және келесі жылдама, мына қоян мен түлкінің жылдамдықтарын азайтатын болсақ, бізде 4 метр секунд шығады. Демек, қоян түлкіден 4 метр секундқа жылдам екен. Ал енді балар толық жауабын жазайық. Қоянның жылдамдығы түлкінің жылдамдығынан 4 метр секундқа артық. Келесі сұрақ. Тазы ит қоян мен түлкіні қуаласа, қайсысын бірінші қуып жетеді? Бұл жерде балалар қайсының жылдамдығы артық екеніне байланысты. Мысалы, бұл жерде тазы итті қарайтын болсақ, оның жылдамдығы ең үлкен. Ал енді тазы ит осы түлкі мен қоянды қуып жетін болса, әрине ол қайсының жылдамдығы азырақ, соны бірінші қуып жетеді. Бірінші септен біз айттық, түлкінің жылдамдығы қояндыкінен азырақ, сондықтан тазы ит ең бірінші болып түлкіні қуып жетеді. Келесі тапсырма. Барлығы 1500 адам болса, қанша адам кітап оқығанды ұнататынын анықтаңыз. Ол үшін балар біз мына дөңгелек диаграмманы пайдаланамыз. Қарайық балар, бұл жерде көгілдір түсті, яғни 10%-ді құрап тұрған ол кітап оқуды ұнататын балалар. Ал келесі мына қызғылт сары 30%, спортты ұнататын балалар, және сұр түсті 20% ол кино көруді ұнататын балалар. Және соңғы ең көп бөлік алып тұрған 40% ол серуендеуді ұнататын балалар. Жақсы болар. Олай болса, біздің сұрақ бойынша кітап оқығанды ұнататын балаларды табайық. Барлығы 1500 бала, және диаграмма бойынша 10% бала кітап оқығанды ұнатады. Олай болса, балалар 1500-ді 0,1-ге көбейтеміз, себебі 10% дегеніміз ондық бөлшекпен 0,1. Олай болса, 150 адам кітап оқығанды ұнатады екен. Келесі сұрақ, қанша адам серуендеу мен спорттық жаттығуларды ұнатады? Ол үшін балар, біз әрқайсын жеке-жеке тауып алайық. Бірінші, спорттық жаттығуды ұнататын балаларды табамыз. Мінекей, диаграмма бойынша 30% спортты жақсы көреді. Олай болса, барлық балалардың санын 0,13-ке көбейтеміз, сонда 450 адам спорттық жаттығуларды ұнатады екен. Енді келесі, серуендеуді ұнататын балалар. Біз білеміз, диаграмма бойынша 40% бала серуендеуді ұнатады. Олай болса, 40% дегеніміз 0,14, 1500 бен 0,14-тің көбейтіндісі 600 адам. Демек, 600 бала серуендеуді ұнатады екен. Енді балар сұрақ бойынша бізге осы екеуінің қосындысын табу керек. Демек, балар 1050 адам серуендегенді және спортпен шұғылданғанды ұнатады екен. Сонымен балар, бүгінгі сабақта біз әртүрлі диаграммалардан ақпараттық деректерді алуды үйрендік. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Здравствуйте, ребята! Продолжаем изучение раздела «Мы выбираем спорт». Тема сегодняшнего урока – спорт в Казахстане. Сегодня на уроке вы узнаете, что такое Азиада, прочитаете текст, ответите на вопросы, научитесь выполнять синтаксический разбор простого предложения. В последние десятилетия спорт в Казахстане развивается особенно активно.
С 2010 года в стране прошло множество крупных, в том числе и международных соревнований, таких как зимние азиатские игры, чемпионаты мира по армрестлингу, по хоккею с мячом, по боксу, по тяжелой атлетике, по дзюдо и по боксу среди женщин, а также зимняя универсиада. По количеству наград, а также по участию на различных международных соревнованиях виды спорта разместились в таблице следующим образом. Перед вами, ребята, рейтинг развития олимпийских видов спорта в Казахстане. Итак, на первом месте расположилась тяжелая атлетика, шоссейный велоспорт, легкая атлетика, бокс и греко-римская борьба. Ребята, предлагаю вам прослушать текст «Азиада». Азиатские игры являются вторыми крупнейшими мировыми спортивными соревнованиями, и по масштабу они уступают лишь Олимпийским играм. Первый раз «Азиада» проводилась в 1952 году в Нью-Дели. Право провести зимние азиатские игры Казахстан получил 4 марта 2006 года. Это были по счету 7-е зимние азиатские игры. В них приняли участие спортсмены около 30 стран Азии. Общая программа соревнований азиатских игр представлена 11 видами спорта. Это лыжные гонки, биатлон, скоростной бег на коньках, фигурное катание, шорт-трек, фристайл и другие виды спорта. Символом Азиады стал борсенок по имени Ирби. Открытие Азиады состоялось в Астане, а торжественное закрытие прошло в Алматы во дворце имени Балуана Шолаха. Ребята, предлагаю вам поработать над словами. Обратите внимание на слова, возможно, значение некоторых из них вам непонятно. Итак, биатлон – это лыжная гонка со стрельбой из винтовки. Фигурное катание – на родном языке манерлеп сырганау. Шорт-трек – это бег на коньках по короткой ледяной дорожке. Фристайл – это вид горнолыжного спорта, включающий в себя фигурное катание на лыжах, акробатические прыжки с трамплина. Армрестлинг – ребята, это слово было в предыдущем тексте. Армрестлинг – это спортивная борьба, в которой сидящие друг против друга противники, сцепившись ладонями и упираясь на локти рук, стремятся прижать к столу руку соперника. Ребята, пожалуйста, используя информацию, которую вы уже узнали из текста, а также ту информацию, которая известна вам, ответьте на следующие вопросы. Почему азиатские игры, называемые также Азиадой, получили такое название? И второй вопрос. Почему талисманом Азиады был выбран снежный барс? Я думаю, что вы справились с заданием. Давайте проверим. Азиатские игры, называемые также Азиада, названы так, потому что в спортивных состязаниях принимают участие атлеты стран Азии. Ответ на второй вопрос. Снежный барс стал талисманом Олимпиады, так как он воплощает в себе все основные качества истинного олимпийца – это силу, смелость, выносливость и благородство. Также, ребята, вам известно, что барс олицетворяет независимость. Ребята, вы уже познакомились с главными и второстепенными членами предложениями.
Сегодня мы с вами научимся выполнять синтаксический разбор простого предложения. Пожалуйста, обратите внимание на порядок синтаксического разбора. Вообще синтаксический разбор, ребята, включает в себя характеристику предложения, а также разбор по членам предложения с указанием частей речи, которыми они выражены. Итак, вначале, ребята, мы определяем вид предложения по цели высказывания. Вы знаете, что предложение может быть повествовательным, вопросительным или побудительным. Затем мы определяем вид предложения по интонации. Оно может быть восклицательным или невосклицательным. Затем находим грамматическую основу предложения, то есть главные члены предложения, подлежащие и сказуемые. Затем определяем вид предложения по наличию второстепенных членов предложения. Предложение может быть распространенным или же нераспространенным. Затем находим второстепенные члены предложения, если таковые есть в предложении. Давайте на примере данного предложения выполним синтаксический разбор. Итак, предложение. Болельщики с интересом наблюдали за футбольным матчем. Это предложение по цели высказывания повествовательное, потому что здесь сообщается о чем-то. В конце ставится точка. По интонации это предложение не восклицательное. Далее находим грамматическую основу предложения. Кто болельщики? Это подлежащее, выраженное именем существительным. Болельщики что делали, наблюдали? Это сказуемое, выражено глаголом. Ребята, это предложение распространенное, потому что кроме подлежащего и сказуемого есть и другие второстепенные члены предложения. Наблюдали как? С интересом. Это обстоятельство, выраженное существительным с предлогом. Наблюдали зачем? За матчем. Это дополнение, поскольку отвечает на вопрос косвенного падежа, на вопрос творительного падежа, выраженное существительным с предлогом. За матчем каким? Футбольным. Это определение, выраженное прилагательным. Итак, ребята, мы выполнили с вами синтаксический разбор простого предложения. Я вам предлагаю выполнить следующее задание. Распределите слова данных предложений в два столбика. В первом столбике вы разместите главные члены предложения, а во втором столбике второстепенные члены предложения. Первое предложение. На стадионе проводились соревнования. Второе предложение. Зимние азиатские игры прошли в Казахстане. И третье предложение. Зрители на трибунах приветствовали любимых спортсменов. Я думаю, ребята, что вы все справились с заданием. Давайте проверим. Итак, главные члены предложения. Соревнования проводились. Игры прошли. Зрители приветствовали. Второстепенные члены предложения. На стадионе. Где? Это обстоятельства. Зимние, азиатские. Это определение. Отвечает на вопрос какие. И где в Казахстане? Это обстоятельства. И в последнем предложении. На трибунах. Где на трибунах обстоятельства? Любимых каких определения? Кого спортсменов? Это дополнение. Ребята, пожалуйста, составьте синквейн к слову «азиада». Давайте проверим, какой синквейн у вас мог бы получиться. Азиада.
Какая зимняя интересная. Азиада прошла, закончилась, впечатлила. Предложение. Азиада подняла командный дух. Азиада – это соревнование. Сегодня на уроке вы узнали, что такое Азиада, прочитали текст, ответили на вопросы. Научились выполнять синтаксический разбор простого предложения. Ребята, наш урок подошел к концу. До свидания, до новых встреч! Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы. Ұлы Константин кезінде Рим империясы қалай өзгерді? Бүгінгі сабақта Диоклетиан императордың реформаларын сипаттайсыздар. Император Константиннің реформаларына сипаттама бересіздер. Бүгінгі сабағымыздың тірек сөздерімен таныс болайық. Бірінші тірек сөзіміз «Августар». Рим императорларының атағы. Цезарлар – ежелгі Римнің императорлық кезеңдегі билеушілерінің көмекшілері. Тетрархия жүйесі төртеудің билігі деген мағынаны білдіреді екен. Балалар, өткен тақырыпта біз сіздермен ежелгі Рим империясы бірінші және екінші ғасырлар аралығында көркейіп дамығандығы туралы айтқан болатымыз. Және де, біздің заманымыздың 3-ші ғасырдың 2-ші жартысында Рим империясында қиын дағдарысқа тап болды. Ол қандай еді? Ол біріншіден экономикалық дағдарыс және саяси дағдарыс болатын. Мысалы, елде 50 жылдың ішінде 29 жауынгер император бірін-бірін ауыстырып мемлекетте тұрақсыздық орын алды. Осындай қиын кезеңде тіпті Рим империясынан түрлі аймақтар бөлініп шыға бастады. Мысалы атап айтатын болсақ, Рим империясының батыс бөлігіндегі Галия аймағы өзінің тәуелсіздігін жариялап жатқан болатын. Осындай Рим империясына қиын кезеңде мемлекет басына жаңа және қуатты император керек болды. Ол кім еді? Ол әрине император Диоклетиан. Ол біздің заманымыздың 244 жылы дүниеге келіп, біздің заманымыздың 311 жылы дүниеден қайтқан. Диоклетиан біздің заманымыздың 284 жылы билікке келіп, император деп тағайындалды. Билікке келе салысымен ол былай деп мәлімдеді. Императорға билік Құдайдың қалауымен берілді деп оны заңдастырды. Осылайша мемлекет басына қуатты әрі күшті император келді. Ол Диоклетиан. Диоклетиан билікке келе салысымен үлкен империяны басқаруды жаңа тәсілін ойластырды. Әрине, үлкен аумақты бір орталықтан бағындыру өте қиын болатын. Сондықтан да Диоклетиан мемлекетте реформалар жүргізуге тырысты. Диоклетиан мемлекетті 4 негізгі бөлікке бөлді. Ол мемлекетте реформаны ары қарай жалғастырды. Ол қалай? Рим империясының аумағы өте үлкен болды. Бір орталықтан бағындыру, басқару қиын болды. Сондықтан да Диоклетиан мемлекет басқарудың жаңа жүйесін қалыптастырды. Ол былай болды. Августар, демек мемлекетте 2 август атағын жариялады. Бірі өзі Диоклетианның өзі болса, екіншісі өзінің жақын серігін август деп тағайындады. Ол кімдер? Ол қазіргі тілмен айтқанда ол император. Оларға август деген атақ енгізілді. Енді 2 август өздерінің сенімді артынан ерушілерді ізбасарларын тағайындады. Оларды цезарлар деп атады. Демек, мемлекетте 2 август бар мемлекет басшысы. Және 2 августтың бір-бір сенімді цезарлары бар, көмекшілері бар. Осылайша Рим империясында 2 август, 2 цезар титулдары енгізілді. Бұны тарихта тетрархия жүйесі
немесе қазақша төртеудің билігі деген мағынаны білдіреді. Осылайша Диоклетиан үлкен империяны басқарудың осындай жүйесін енгізіпті. Алайда бұл тиімді болды ма? Әлде мүлдем тиімсіз болды ма? Бұны алдағы уақытта білетін боламыз. Алайда балалар, Диоклетиан аға Август және жоғарғы билік иесі болып қала берді. Ендігі кезекте былай. Диоклетиандан кейінгі императорлар билікке таласпас үшін Августтер өздерінің көзтірісінде Цезарларды тағайындап, Августтер қайтыс болған кезде, оның орнына Цезарлар Август болып сайлану керек еді. Осылайша ары қарай жалғасуы тиіс болатын. Алайда бұл ұзаққа бармады. Тетрархия жүйесі кейінірек ыдырап кетті. Балалар, Диоклетиан билік құрған тұста, ол Рим империясында христиан діні көп таралды. Ол біздің заманымыздың 4-ші ғасырында Рим империясында христиан діні кең тарағаны соншалықты мемлекеттің кедей және бай топтарында христиан дінін ұстанушылар көбейді. Алайда Диоклетиан христиан дінінің таралуына мүлдем қарсы болды. Сұрақ, неге? Себебі балалар, христиан діні императордың билігі Құдайдың қалауымен берілді деген тұжырымды мойындамады. Оның үстіне христиандар Рим империясындағы барлық бұрынғы римдіктердің құдайларын мойындамады. Оларды сынға алды. Сондықтан да Диоклетиан бұл христиандардың барлығын құдалауға ұшыратты. Мінекей сіздердің алдарыңызда көрінісі. Бұл жерде халықтың алдында христиан дінін ұстанушыларды жазалау сәті. Оларды түрлі-түрлі жазалар қолданып, оларды қорқытып үркіткен. Мысалы, ең қорқынышты және аяусыз жазаның бірі амфитеатрларда христиан дінін ұстанушыларды жабайы аңдарға талатқан болған. Мінекей осылайша Диоклетиан христиан дінін барынша қысып тастады. Сонымен балалар, біздің заманымыздың 305 жылы Диоклетиан император тақтан бас тартады. Тетрархия жүйесі бойынша Августтар биліктен кеткеннен кейін оның орнына Цезарлар Август болып тағайындалу керек еді. Алайда бұл жүйе Рим империясын қайтадан дағдарысқа келді. Августтардың арасында, Цезарлардың арасында билік үшін қайтадан бәсекелестік басталды. Бұл күрес ұзаққа созылды. Алайда осы күрестің нәтижесінде император Константин жеңіп шықты. Император Константин біздің заманымыздың 272 және біздің заманымыздың 337 жылдар аралығында өмір сүрген. Сонымен Константин біздің заманымыздың 324 жылы Рим императоры деп тағайындалады. Ол басқа Августтерді, Цезарларды барлығын биліктен құлатып, бүкіл Рим империясын жалғыз өзі билейтін императорға айналады. Алайда ол мемлекеттің төртке бөлінуін сол күйінше сақтап қалды. Ал Диоклетианның құрған тетрархия, яғни төрттік басқару жүйесін толығымен жойып тастады. Осылайша Рим империясында жалғыз бүкіл Рим империясын басқаратын император тағайындалды. Константин билікке келе салысымен ол да мемлекетте өзгеріс енгізді. Ол қандай еді? Ол біріншіден Константин 313 жылы Медиалан, қазіргі Милан қаласында арнайы жарлық шығарып, христиан дінін басқа діндермен тең дәрежеге жеткізді. Демек, осы жиыннан кейін Константин христиан дінін қудалауға үзілді-кесілді қарсы болды. Және христиан дінінің басқа діндермен тең дәрежеге көтерілуіне түрткі болды. Осыдан кейін Константинді барлық христиан дінін ұстанушылар құрметтеп оны сыйлады. Константин христиан дінін қолдағаннан кейін ендігі мақсаты жаңа елорда құру. Сіздер білесіздер, Рим империясының астанасы, яғни елордасы бұрыннан бері Рим қаласы болатын. Дәл осы император Константиннің тұсында Рим империясының астанасы Рим қаласынан шығыс бөліктегі кішігірім Византия қаласына ауысты. Константин Византияны алдымен жаңа Рим, ал кейін Константинополь деп атады. Қазіргі кезде бұл қала Стамбул деп аталады. Мінекей балалар, осылайша
Константин ұлы император ретінде тарихта қалған екен. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылау мақсатында бірнеше тапсырма орындап көрейік. Бірінші тапсырма. Берілген сызба нұсқада тетрархия жүйесін анықтаңыз. Ал балалар, дұрыс жауапқа назар аударайық. Сонымен тетрархия жүйесі бойынша олар Августтар, Августтар және Цезарь, Цезарь деген төрт басқару бөліміне бөлінеді екен. Екінші тапсырма. Император Константин мен Диоклетиан реформаларын анықтаңыз. Ал балалар, екі императордың жасаған реформаларын анықтай алдыңыздар ма? Ал біз дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Сонымен Диоклетиан реформасы, ол император билігі Құдайдың әмірімен берілді деп заңдастырыпты. Империяны төрт бөлікке бөлген екен. Және тетрархия жүйесін енгізіпті. Ал Константин реформасы христиан дінін басқа діндермен теңестірді. Империя астанасын Византия қаласына көшірген екен. Ал балалар, үшінші тапсырмаға назар аударайық. Үшінші тапсырма. Сөйлемдердегі бос орындарды толтырыңыз. Ал балалар, дұрыс жауапқа назар аударайық. Бірінші, 284 жылы Рим империясында билікке Диоклетиан келіпті. Екінші, біздің заманымыздың 4 ғасырында Рим империясында христиан діні кең таралыпты. Үшінші, Константин жеңіске жетіп, 324 жылы император болып жарияланған екен. Сонымен, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, бүгін сіздер. Диоклетиан императордың реформаларын сипаттадыңыз. Император Константиннің реформаларына сипаттама бердіңіз. Бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Балалар, бүгін біз сабақта ересектерге коронавирустық инфекцияның таралуын тоқтатуға көмектесу үшін не істей алатынымыз туралы сөйлесетін боламыз. Мектептегі гигиена мен мінез-құлық ережелерін талқылайық. Біз мектепте бетперде тағуымыз керек. Бетперде бізді вирустан қорғайды. Қолды сабынмен жиі жуу керек. Жуылмаға қолыңыз бен бетіңізді, мұрныңызды және аузыңызды ұстамаңыз. Қол – вирустың адамнан адамға жұғуының кең таралған тәсілі. Сондықтан қолды сабынмен жиі жуу – COVID-19 вирусының таралуын болдырмаудың маңызды әдістерінің бірі. Ең аз дегенде 1 метр арақашықтық сақтау маңызды. Түшкіру немесе жетелу кезінде ауызды және мұрынды бүгілген шынтақпен немесе қағаз майлықпен жауып, кейін қағаз майлықты жабық жәшікке тастауыңыз керек. Бір қаламмен және қарандашпен қолдануға болмайды. Сізде сабаққа қажетті барлық керек жарақтардың жиынтығы болуы керек. Егер сіз біреуге сызғыш берсеңіз, оны қайтадан қолданар алдында антисептикпен өңдеп алу керек. Егерде сен ауырып қалғаныңды сезсен, міндетті түрде ата-анаңа айт және үйде қалуға тырыс. Өйткені сен сыныптастарыңа жұқтыруың мүмкін. Өз хал жағдайыңызды бақылаңыз. Егер сізде мұрынның ағуы, жөтел немесе қызу болса, ата-анаңызға міндетті түрде айтыңыз.
Жарайсыңдар, балалар. Деніміз сау болу үшін, әр қайсымыз осындай қарапайым, бірақ өте маңызды ережелерді сақтауымыз керек. Алтыншы сынып оқушылары, Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады.